Құдайға шүкір екінші бөлім басталған деп жатыр. Көптен күткен біздің подкастымыз. Сәке, жалпы сен ара болсаң қандай ара болатынын білесің бе? Ара? Сен араға айналып кетсең, сен еңбек арасы болатын едің. Неге дейсің ғой? Сен себебі постоянно жұмыстасың ғой. Қашан звондасаң да, қашан іздесең де жұмыста жүресің. Өзің жаңағыдай университетте сабақ бересің. Бос уақытта жаңағыдай компьютердің алдында отырады. Дизайнерлік орталықтарың бар, сол жерде жұмыс жасайсың. Саған тәнтім, бірақ сен сол жұмыс ара, еңбек арасы болатын едің. Сабақ беруші ара деп қойсай. Айнұр апай, сіз ше қандай ара болатын еді? Аналық деп ойлаймын. Менде ана деген сигнал қосулы тұр әзірге. Бір өзім әрі бала шағаммен де арпалыса жүріп, әрі кітап оқып, әрі осы балаларымды ойлап, қазірдің өзінде баламды ойлап отыр, мысалы. Кешке не тамақ ішеді, қандай тамақ пісірем деген сияқты. Керемет. Күміс медалі бар. Күміс медалі бар. Жақында күміс алқалы болған ана. Құттықтаймыз. Жанар, сен ше қалай? Мен қарапайым арамын. Қарапайым ара? Қарапайым араның қызметі қандай? Қарапайым аралар керек емес неге? Қандай пайда келеді қарапайым аралар? Қарапайым ара дегенде қалай? Жалпы аса бір қатты ерекшелігім де жоқ. Аса бір басып жұмыс басты болатын еңбек арасы сияқты бір қасиетім де жоқ деп айтуға болады. Ең болашақ сен де мүмкін аналық араның жағдайы бұйыртса. Мен өзім жауынгерлік ара болатын едім. Жауынгер ара. Өзінің ройын қорғайтын. Сонда найзасы бар. Қарауыл ара. Соғысатын. Аралар тексеріп отырады ғой. Жаңағы сырттан балақ келген жерде. Күзет, сыртында күзет жара. Міндетті түрде. Басқа бір тайпаның аралар кіріп кетсе, өлтіреді ғой. Ал енді неге ара туралы әңгіме қозғап отырық, оны біз білгенмен көрермендеріміз білмейді. Бас себебі біз бүгін Оралхан Бөкейдің Атау кере деген романын талқылаймыз. Жалпы бұл кітапты оқығанда мен деген енді бір ерекше сезімге бөлендім. Шыны керек, бұл кітапта жалпы өзі 80-ші жылдардағы оқиғаларды көрсеткенімен, бұл бір жағдай бір параллельный бір не болады мына жерде. 30-шы жылдар, 40-шы жылдарды да суреттеп кетеді. Мен осы автордың жазушылық шеберлігіне тәнті болдым, шыны керек. Мен бір жағдай бір сол замандағы адамдардың өмірін толықтай бір сүріп шыққан сияқты болдым ше. Сол кездегі қиыншылықты бастан кештім, қайғы қасіретін сезіндім кәдімгідей. Сондай бір ауыр сезімде болдым. Сондықтан Оралхан Бөкейдің шеберлігіне тек қана мен жазушының жазушылығы да сонда ғой, сол күйге түсіру, сол халде және сол кейіпкермен бірге өмір сүру. Егер өмір сүре алатын болса, сол оқып отырған оқырман, жазушы өзінің миссиясын толық орындайды. Одан бөлек мына нәрсені де айта кетуге болады да, бұл кітапты оқыған кезде біз тек бір оқиғаны, романды ғана оқыған жоқпыз, біз сол сәтте өзімізді сезіндік. Яғни ол бізден бөлек әлемде болып жатқан жоқ оқиғалар. Біз сол оқиғалардың ортасында болдық. Бұл да жаңағы Оралхан Бөкейдің бір жазушылық талантының бір шеберлігі деп айтуға болатын шығар. Шебер жазушы. Керемет. Ал құрметті көрермендер, бұл Астар подкаст, екінші бөлім. Біз кітаптың мазмұнына емес, мағынасына мәнінен үңілеміз. Бастаймыз. Бастамас бұрын біз бүгінгі қонақтарымызбен таныстырып өтейік. Біздің бүгінгі қонақтар құрамы өзгерді. Сырымды сіздер танисыздар. Сырым бірінші бөлімнен өзінің белсенділігімен есте қалды деген үміттемін. Көрермендердің қолдауымен. Көрермендердің сұрауымен қалдым мен, қалған екі спикерге. Ал біздің бүгінгі басты қонағымыз қазіргі таңда әйгілі кітап блогер, кітап насихаттаушы Айнұр Бұлақбай. Ал Жанар, өзіңді енді өзің таныстырып кетсең.
Жалпы мен Таңсық Жанар, мәдениеттанушы, қазір осы мәдениет саласында қызмет етемін деп айтуға болады. Ал кітапқа келетін болсақ, бұл кітап бір ерекше тақырыптарды, біздің қоғамда көбіне айтыла бермейтін тақырыптарды, нәзік тақырыптарды өте астарлы жеткізген деп айтуға болады. Сол астарлы тақырыптарды енді барынша астарын ашуға тырысамыз деп үміттенеміз. Керемет. Енді бүгінгі талқылайтын кітабымыздың аты Атау кере. Жалпы атау кере деген не ол өзі? Қалай ойлайсыздар? Мен андай баяғы ауылда еститінмін еді. Үлкен кісілер не қылады ғой, ұрысқан кезде атауың шекер деп айтылатын. Мен шынымды айтайын, оны осы уақытқа дейін мағынасын білмей кеттім. Осы кітапты оқығаннан кейін барып түсіндім шынымен. Атауың түшкірді, керең түшкір деген сөздер 90 жылдардың тоқырауында балалық шақ кезімізде жиі еститінмін. Өйткені сол заманда көрші ағалар, аталар арақ ішіп кетсе сөйтіп айтып жататын көрші әйелдер. Сөйтсек, бұл өлер шақтағы соңғы ішетін су екен ғой адамның. Соны атауыңды кереңді іш деп айтқан екен. Ал енді автордың өз шығармасын бұлай атауының себебін біз кітап талқы барысында түсінеміз. Сондықтан құрметті көрермендер, талқыны подкасты соңына дейін қарайық. Бізбен бірге бұл кітаптың жалпы мән мағынасын бірге анықтайық, бірге табайық. Кітапта көптеген кейіпкерлер кездеседі. Жалпы әр кейіпкердің өзінің бір мотивациясы бар. Жалпы әр кейіпкер ерекше бір-біріне ұқсамайды, шынымен. Бұл да бір жағдай жазушының шеберлігі. Және де бір қызығы, бұл кітапта бір жақсы кейіпкер жоқ, жаман кейіпкер жоқ, барлығы да, мысалы, бір толықтай бір зұлымдықтың бейнесін көрсететін кейіпкер жоқ та бұл кітапта. Мысалы, өзге бір шығармаларды алсақ, біз деген бір нақты бір басты кейіпкерді көреміз. Бұл жағдай бір главный герой дейміз ол. Басты қаһарман ретінде көретін мысалы басқа шығармаларда бар, батырлар болсын. Тек қана жақсы ғана қырын танытып, барынша соны айқындап, ашып, жазушы. Сөйтіп, соны алып шығады бас қаһарман ретінде, анандай контраст көрінеді да, жаман кейіпкерлер мен жақсы кейіпкерлердің арасында. Ал бұл кітапта бізде деген бас кейіпкерлердің өзінде де қаншама болмысындағы қарама-қайшылықтардың бәрі жаңағыдай оқырманның кәдімгідей бетіне басылады да. Енді осы кітаптағы жаңағы бас кейіпкерлерді атап кетейік. Кім деп санайсыздар? Бұл жерде енді кітап жаңағы немен басталады ғой, ерікпен басталады ғой. Бас кейіпкер сол деп ойлаймын. Ерік, шынымен ерік бас кейіпкер болып саналады бізде. Жалпы бұл жерде негізі егер ерікті айтатын болсақ, ерікті бас кейіпкер деп санаймыз ғой. Еріктің болмысы негізінен бір жағынан бізге таған арқылы көрініп тұр. Ерік пен тағанды бір-бірінен бөле жара қарастырмау қажет деп ойлаймын. Одан кейін біз тағы да басты кейіпкер ретінде біз Нұркені Нюра Фадеевнаны айтуымыз қажет деп есептеймін. Ал Айна бұл жердегі біздің ерікті де, тағанды да, Нұркені де айшықтайтын, негізгі оған түс сән беретін бір кейіпкер деп айтуға болады. Ал Айнаның мысалы өзіндік болмысы бізге бір кітаптан көрінді деп айта алмаймыз. Менше шынымен де Айна деп ат айтып тұр ғой, негізі Айна таза болу керек та, таза. Сен таза адамға қараған кезде өзіңнің бейнеңді анық көре аласың. Айна шынымен де таза ғой, мысалы. Бұл жерде суреттеген кезде бір пәк, қатты ашулана бермейді. Неге сен осы сөйлемейсің деп оған өзінің ашуын алса да қатты бір үндемейсің. Айнаға қарап адам өзінің жаңағыдай бет бейнесін көреді ғой. Сол сияқты бұл кейіпкер арқылы жаңағыдай бас кейіпкерлер өзін жаңағыдай бас кейіпкердің образы болмысы ашылады. Шағылысады деп айтуға болады. Үшеуі қысқасы 3 бас кейіпкер өзін айна арқылы көре алды деп. Себебі андай ғой, айна тура бір Момо сияқты да, айна арқылы мысалы біз Нұрке әженің қаншама әңгімесін естідік, оның тарихын естідік. Мысалы егер айна болмаса, оны ерік мүлде сұрамас еді. Таған тіпті ондай бір қайраткерлікке бара алмас еді. Ал Айнаның ситуациясы арқылы Айна ерікті де ашып тұр, айна арқылы біз еріктің біраз оқиғасымен таныс болдық. Тағанмен де
біраз оқиғасымен таныс болды. Біз айтатын жаңа адамның айнасы деген осы кейіпкерге әдемі ұштастырған сияқты. Айна қойдым алдыма деп. негізі бір жағынан ше көрейін деп. Көрейін деп өзім. жаңағы кемпірдің өзі де мысалы қарап тұрсаңыздар ана жерде жалғыз өзі ғой енді айдалада таудың ортасында оған жаңағыдай не болып тұрған алданыш болып тұрған сол айна ғана ғой сонымен ғана жаңағы өмірінің мәні сол болып тұрған сияқты менің ойымша жаңағыдай өмірге құштарлық тұрған іздейді ғой, шығып кетсе іздейді. баласынан үміт жоқ та. Баламнан үмітімді үзсем де келініме айтар алғысым көп деп жиі келтіріп жатады ғой. Тіпті келіннің әдептілігі, инабаттылығына кәдімгідей бір образ ретінде қалыптастырып береді бізге. Керемет. Жалпы бұл кітапта тарихи кезеңдер, көптеген тарихи кезеңдер туралы айтылады. Мысалы негізінде енді жалпы не туралы кітап бұл? Бұның қандай жанрда жазылған деп айтамыз? Тарихи роман ба, әлде бір жақты сияқты маған. Сол жағын мен де көрдім, Философиялық тұрғыдан да бір неге біз осы деген сөзінің өзі адамды ойландыруға жетелейтін бір. Сонымен қатар бұл жерде нені де айтуға болатын сияқты, жаңағы неге біз осы деп айтатын Тағанның барлық лекциялары кәдімгідей адам тануға, адамның болмысын тануға арналған, экзистенциялық қырларын айқындауға арналған кәдімгідей бірнеше саладан тұратын лекциялар деп айтуға болады. Ол тарихшы негізінде. Әйтсе де тарихшы бола тұра өте бір сондай актуал нәрселерді айтып шығады ғой. Керемет сұрақтар бар. Мынандай бар ғой. Қазіргі кезде қалай деген сұрақтарға жауап көп дейді да. Мысалы ерікке алатын болсақ, ол көбінесе қалай деген сұрақ қоятын сияқты да. Қалай мысалы мынандай ақша тапсам болады, қалай мысалы аюды өлтіріп не қылсам, қалай жаңағыдай тікұшақтың иесімен жақсы байланыссам болады деген сияқты да. Ал кімде? Тағанда басқаша да. Не үшін деген сұрақ, неге деген сұрақ, философиялық экзистенциялық сұрақ. Келіп тұрсың ғой сен. Маған қалай емес, не үшін өмір сүру керек екенін түсіндірдің, қалай екенін өзіме ақтабамын деп тұрсың. Керемет. Яғни философиялық роман деп айтуға болады. Бір жағынан тарихи роман деп айтуға да болады. Одан кейін көркем әдеби қырында жоққа шығара алмаймын, себебі сол кездегі кәдімгідей ауылдың тұрмыс тіршілігін баяндауы, сол ситуациялар бізге әспеттеп, әдемілеп жеткізу оның әдеби қырында жоққа шығармайды. Өте әдемі жеткізеді. Тіпті ана күннің шығуының өзі өңкейген аю сияқты, таудың ар жағынан осы күннің шығып келе жатқан әуелі қарағайлардың басын жалап деп келтіретін сөздердің өзі қандай табиғатта суреттеген енді айта алмаймын. Осы кітап арқылы негізі өскеменге ғашық болдық деп айтуға болады. Шығыстың табиғатын ерекше. Сол Марқакөлдің өзі мұзтау кәдімгі. Қатон қарағай деп айтып жүрміз ғой. Ал бұл жерде қатын қарағай дейді. Сол неге қатын суы, қатын қарағай? Қатын деген көп. Қатын өзені. Ал не көбінесе біз Қатон өзені деп айтамыз. Жалпы Қатын өзені сияқты Оралханның айтуының жөні бар сияқты бұл жерде. Сосын айтады енді қатын деп қоюының себебі не деп. Бірақ оны ешкім білмейді, оның жауабын бермейді. Шамамен жаңағыда кім еріктің өзі де болжаммен айтады қалай екен деп. Сосын айнада сол неге деп жаңағыда мүмкін жаңағыда сондай бір өмірлік қиыншылықтардан жаңағыда қиналып жаңағыдай әйелдер көп секірген бе сол неге өзенге содан жаңағыдай ашуланады дейді ғой. Қатын қанша ашуланып осы ерекше толқып жатса да өзіне еріксіз ғашық қылып алады дейді ғой. Жазушы әдемі. Ал енді біз бас кейіпкерлерімізге оралайық. Таған мен ерік дедік. Осы екі кейіпкердің болмысы арқылы жалпы кітаптың да басты мән мағынасы ашылады. Қандай адамдар ол? Қандай кейіпкерлер? Мінезбен беріп шығайықшы олар. Жалпы бұл жерде ерік пен тағанды айтқан кезде негізінен бір өте философиялық, қазіргі таңда да өте актуалды мәселе туындайды. Ол рационалды ғылым мен иррационалды ғылым, яғни шығармашылық адамдар мен физикалық күш, қаржы, қайратты қажет ететін еңбек адамдары. Бұл жерде ерік пен тағанды осы тұрғыдан қарауға болады. Мысалы, таған ол негізінен кітаптан байқағанымыздай өте ғалым адам, ғалымдығымен қоса ол шынымен де ойланушы адам деп айтуға болады. Ал ерік ол физикалық қара күштің иесі, ол жаңағыдай малтабар адам. Яғни ерік пен тағанның осы жерде бір-бірінен айырмашылығы ойланушы мен малтабар болып тұр. Бұл ситуация негізі дәл қазіргі біздің қоғамда да өте актуалды деп айтуға болады. Себебі қазіргі таңда мысалы
үнемі өз-өзімен анализ жасап жүретін, ойланып жүретін адамдарды сәл бір қиялилау, бір сәл бар деген сияқты қараймыз, иә. Ал малта бар адамдарды біз кәдімгідей мысалы қазіргі таңда бизнес саласында жүрген адам қалыпты қабылдаймыз, иә. Иә, ол норма деп қабылдаймыз. Иә, олардың мысалы қоғамда өзіндік рөлі бар сияқты, титулы бар сияқты көрінеді, ал ойланушыға біз ондай акцент жасамаймыз. Негізінен бір жағынан осы атау керек кітабы бізді сол жағынан ойлануға да әсер еткізетін сияқты. Маған солай көрінді екеуінің образынан. Ойланудың адамға деген қандай пайдасы бар негізі? Мына жерде шынымен жаңағыдай еріктің позициясы, мына жерде екеуінің сөйлесетін жері бар, диалогы. Сол кезде еріктің позициясын да түсінуге болады. Ол айтады ғой, мына әртістер, өнер адамдары, әншілер, жалпы олар ешқандай бір қолмен жұмыс істемейді. Қолмен жұмыс істемейді, бір еңбек етпейді, жаңағыдай өндірмейді ештеңе, бірақ сол жағда бүкіл ақшаны солар табады, бүкіл жағдай байлықты, қалай айтсам, атақтың бәрін солар алады да, жаңағыдай солардың кесірінен көп заттар өндірілмей қалады дейді. Негізі олар өнермен жаңағыдай жұмыстан, еңбектен бос уақыт айналысу керек дейді ғой. Бір жағынан оны түсінуге де болады, бірақ екінші жағынан рационал көзқараспен қарасақ, оның ойланып тұрған, айтып тұрған дүниесі дұрыс. Еріктің. Неге шынымен деп ойланып қаласың да, неге расымен де неге жұмыс істеп ақша таппасқа, тек қана ән айтып сөйтіп ақша таба беруге бола ма? Блогер болып таба беруге бола ма мысалы? Қазіргі таңда қазіргі таңда жастарды алайық мысалы, көп адам блогер болғысы келеді шынымен. Мен қазір блогерлікті ештеңе жамандаймын, просто бұл жерде сондай сұрақ қойылады да, көбісі блогер болғысы келеді, бірақ анандай қара жұмыспен ешкім айналысқысы келмейді, шахтаға ешкім түскісі келмейді қазір, немесе егіншілікпен айналысқысы келмейді, мал баққысы келмейді, етікші болғысы келмейді, бейнеттенгісі келмейді. Иә, сол жағынан ерікті де түсінуге болады. Негізі кез келген адамды кез келген нәрсені түсінуге болады, бірақ дұрыс деген сөз емес қой. Иә, бұл жерде позиция деген мәселе шығады. Мысалы, еріктің өзіне де біз сұрақ қояйық. Ол малта бар екен жаңағыдай. Оның мысалы олар семьясында үшеу ғана ғой. Анасы бар, әйелі бар, ерік қана бар, иә. Олардың мысалы байлығы, шаруашылығы жетеді, олардың тыныш қана әп-әдемі ауылдың ішінде өмір сүруіне. Ал бірақ ерік ол нәрсеге қанағаттанбайды. Ол одан да көбірек ақша тапқысы келеді. Тіпті оның қанағатсыздығын содан көруге болады. Ол жаңағыдай араның өз балын өзіне бермейді. Оның орнына шекері береді деген секілді. Бұл жерде мен мысалы еріктің өзіне сұрақ қойғым келеді да, ол мысалы соншама ақшаны қыруар дүниені не істемекші? Тіпті оның мысалы артында қалатын ұрпағы, баласы да жоқ. Ал мысалы дәл қазіргі таңдағы осындай ойда күйде жүрген адамдардың өзіне де қоюға болады да осы сұрақты. Мысалы сізде қандай бір миссия бар, ол ақшаны ақтап алатындай? Ол ақшаны қандай игілікке жұмсамақ ол? Иә. Ол ақшаны қоңыр тіршілік ауылын сатып алу үшін жинап жатыр негізі. Айтады ғой несінде. Мұқым ауылды сатып алар едім деп. Бірақ ода мысалы анық бір картина көрінбейді, ол ауыл не үшін керек болған деген секілді. Оның бір нақты бір миссиясы жоқ, ода тек қана ақша табу керек деген ғана бір функция бар. Иә, сол менде сол нәрсе ғой. Ол сондай қиын жағдайға ұшырады, студенттік жұмыс істеп жүрген кезде ақша жағынан қиыншылық көрді. Сол кезде бір жаңағыдай қиын жағдайға ұшырағаннан кейін көп жағдайда адамдар алдыға қоятын мақсатын бір қиындыққа ұшыраған кезде барып қойып алады ғой. Ситуацияға ұшыраған кезде, бірақ ол мақсатты дұрыс қойды ма, дұрыс қойған жоқ па сол нәрсе да. Ол сол жерде басқаларға ренжіп, басқаларға ызаланып, басқаларға дәлелдеу үшін сөйтіп қате мақсат қойған сияқты да. Өзіне ма? Өзінің асырап отырған ара екеуінде де айырмашылық бар сияқты, иә. Мысалы ара өзінің еңбектеп тапқан табысы балды, мысалы елдің игілігі үшін, адамның шипасына, иә, адамды емдеу үшін, ол адамға пайдалы. Ал еріктің осы жерде тапқан ақшасы кімге ол? Шынымен бұл жерде аралар өркениетімен адамдар өркениетінің автордың өзі де бір параллель жасайды, ұқсастықтары бар және айырмашылықтары бар, ұқсамайтын жерлері бар. Шынымен қандай ұқсастықтары бар аралар мен адамдардың? Қалай ойлайсыздар? Жалпы бұл жерде автордың өзінен байқағанымыздай тіпті аралардың өмірі мысалы біз үшін беймәлім еді ғой. Мысалы мен оңтүстіктің қызымын, мен шығыс жақтағы бұндай кәсіпті тіптен білмеймін.
маған өте жағы осы жағынан қызықты болды да, тіпті осы аралар өркениеті дегенді айтқан кезде мен олардың ой системамен жұмыс жасайтын мүлде қой бағатын адамды көрген, бірақ ара бағатын адамды көрген дейсің ғой. енді кітапта айтылады ғой мысалы. иә қалай бағат ара деп айтшы деп айтады, қалай деп. Кітапта айтылады мысалы аралар дейді, оларға жаңағыдай қант берсең, қатты жаңағыдай, мына жерде бір мақал бар ғой, қолдан жем жеген құс алысқа ұшпайды дейді. Сол сияқты араларға да ерік деген жаңағыдай балдың орнына қант беріп, олар ана оңай келген тамаққа жаңағыдай жемге қатты еріншектеніп кетеді. Селқос қарайды, олар жаңағыдай алысқа ұшпайды баяғыдай. Иә, гүлдің шырын іздеп алысқа ұшпайды да, жақын жердегі жаңағыдай қоқыс болсын, тағы да сондай бір оңай қол жеткізетін нені іздейді, табысты іздейді. Иә, үйге кіріп кете береді, иә, кез үйдің ішінде жүреді, үйдің ішінде жүреді. Сонда шынымен бұл жерде адамға ұқсайды бұл тұсы. Адамдарға да жалпы қатты еңбекке салмаса, олар да еріншектеніп кетеді ғой. Еріншектеніп, жаңағыдай еңбек етуін қойып, ол уже толықтай бір адамның жаңағыдай тұлғалық деградацияға келеді. Сонда араларға табиғат кәдімгідей не болып тұр ғой, иә? Ой, тілімнің ұшында тұрғанына мотивация болып тұр ғой, иә? Табиғаттағы гүлдер, иә? Оның ұшуына, еңбек етуіне. Ол оның мотивациясы деп айтпаймыз, ол оның болмысы деп. Болмысын. Оның әу баста жаратылғандағы жалпы жасай алатын қызметі сол еді. Жалпы мына жерде біз мына нәрсені де ескере кетуіміз қажет деп ойлаймын. Ара мен адамдарды мысалға келтіріп отырмыз ғой, адамдардың ерекшелігі олар еңбек ете алу қажет деген нәрсені айтып отырмыз, иә. Ал осы жерде еңбектің де белгілі бір деңгейде сіз үшін бір мақсат мүддесі болу керек деген нәрсені айтуымыз керек сияқты. Себебі жұрттың бәрі еңбек ете алады, бірақ оның кімнің артықшылығы қайсыда, осыған айтайын. Мына жерде айтылады ғой, араны қолдан кәдімгідей жалқауландырып отыр ғой, былайша айтқанда. Дәл осы сәтте мынадай ойды да автор айтып қалады ғой. Біз адамды да кәдімгідей жалқау етіп тәрбиелеп тастадық. Телевизор бүкіл дөңгеленген дүниені көз алдында көгілдір көк экраннан тамашалайтын болды, машинамен заулайтын болды, және де көптеген нәрсе телефонмен соға салатын болды деген сияқты. Шынымен, мына жерде ерікте былай еңбекқор адам ғой негізі. Еңбек десе, бір іс десе ерік жағдай еріктен озатын ешкім жоқ мысалы. Таңда тұрып алып, кешке дейін жағдай жұмыс. Аралар да сол сияқты еңбекқор. Бірақ бұл ерік пен аралардың айырмашылығы қандай бұл жердегі? Араларда белгілі бір мақсат, мүдде бар. Ал ерікте ол мақсат мүддесі айқын емес. Айқын емес деп не үшін айтам? Себебі оның мақсат мүддесі тек ақшамен ғана тоқтап тұр. Дұрыс, ол ақша белгілі бір деңгейде оған пайдалы шығар. Бірақ ол ақша кім үшін керек? Не үшін? Ол не үшін бұл ақшалардың барлығы, қыруар қаржының барлығы не үшін қажет деген нәрсені мысалы ерік айта алмайды бізге. Мысалы тіпті осы шығарманың барысында баяндалғандай, соңында ол ақшаның тіпті ешкім үшін қадірі де құты да қалмайды. Иә? Әйтпесе мысалы оған қаншама еріктің бейнеті теккен тері кетті. Су шайып кетті дейді оны. Осы жерде біз жаңағыдай еңбек адамның өзін екіге бөліп қарастыруымыз керек. Біріншісі жаңағыдай тек қана осы күнімен ғана өмір сүреді, ерік сияқты. Мысалы еріктің күнделікті келетін өзінің табыстары бар да, ол жаңағы өзінің релаксы үшін аңға шығып, жаңағыдай қызық сауық сайран құрып жүре береді. Ол осы күнмен ғана өмір сүріп отырады. А бізде екінші бір еңбек адам бар, ода белгілі бір мақсат мүддесі бар. Ол мақсат мүддесі елдік жағдайда деп ойлаймыз көбінесе. Сол мақсатқа ол тұрақты түрде жұмыс жасап отырады. Қазіргі таңда жастардың да ең көп айтатын сөзі ол аз-аздан үздіксіз дейтіні. Осы мысалы еңбек адамдардың біздегі екінші типтері осындай. Бір ұлы бір идея үшін дейсіз ғой. Деуге де болады солай. Қоғамның мүддесі үшін. Яғни тек өзінің қара басы емес, қоғам үшін бір ортақ бір мүдде үшін. Аралар мысалы сол шынымен өз қоғам мүддесі үшін жұмыс істеп жатыр ғой, өздерінің жаңағы несі. Мына кітапта негізі Морис Матерлингтің сөзі келтіріледі негізі. Бұл жерде көп Оралхан Бөкей атамыз, осы бельгиялық жазушы Морис Матерлинг деген. Соның жағдай шығармасына көп үзінділер әкеледі да мысалы. Кітаптың басында да негізі жазылып тұр ғой былай жерде. Кітаптың басында да Матерлингтің сөз жазылады. Ара жасаған қоғамдық өмірдің деңгейіне жету үшін адам баласының алдында әлі талай ұзақ жол жатыр дейді. Жалпы мен маған қызық болды негізі. Ол кім ол Морис Матерлинг деген?
негізінен ол бельгиялық драматург, философ екен. Оның Аралар өмірі деген шығармасы бар екен. Кәдімгідей сол аралардың өміріне арнап бір жағдай зерттеу жұмыстарын жүргізген. Айтсам бір ғылыми, көркем әдеби шығарма деп айтуға болады. Сонда дейді, аралардың қоғамдық құрылымы сондай, оларда барлық аралардың өзінің қызметі, функциясы бар да. Әркімнің өзінің миссиясы бар. Және олар барлығы сол миссияны арқалап бірге жұмыс істейді. Мысалы жаңа еңбек аралары дедік, жауынгер аралар, аналық аралар, және егер жаңағыдай бір жұмыс істемейтін, өзін жаңағыдай функциясын орындамайтын аралар болса, басқа аралар оны жаңағыдай екіге бөліп лақтырып тастайды екен. Шынымен бұл өте андай бір қатыгез заң болғанымен, бірақ аралардың өркениетінде ол кәдімгідей жұмыс істейді. Олардың миссиясында өзі негізгі талабы да сол ғой. Олар міндетті түрде еңбексүйгіш болу керек. Жаңағыдай масыл болатын да, олар қабылдамайды. Олардың әділеттілігі осында. Және Маттелингтің айтуынша аралар ол бір жағы жұмыс істегенде, біз айтқандай ортақ мүдде үшін жұмыс істейді. Өзінің қарабасы емес, ерік сияқты. Ортақ мүдде үшін жұмыс істейді екен да. Шынымен таңғаласың. Сонда бұл құдіреті аралардың өмірі арқылы адамға деген кәдімгідей таза үлгі әкеліп тұр. Аралардың өркениеті ғой, сонда олардың өздеріне қалыптастырып тастаған өзінің заңы, ережесі, өркениеті, ал біз не істейміз? Біз масыл болған қоғамдағы адамдарды солай екіге бөліп лақтырып тастай алмаймыз ба? Ол үшін біз демократиялық қоғамда енді ол үшін жаңағыдай заңды түрде қатаң жазаланатын адамдар. Сізге кеңес бермеймін енді. Айтпаңыз болды. Осы тұста нені қозғап кету керек сияқты, жалпы ек не үшін тауға шығып өмір сүріп жатыр? Жалғыз анасы, әйелі, үшеуі ғана. Шынымен, неге ешқандай мысалы бейбітшілік заманда қой ішіне бозторғай жұмыртқалаған заман, неге ол барлық басқа қауыммен жұмыс бірге тұрмайды? Анасы кімді айтып отырады ғой? Өзінің баласын айтып отырған кезде әкесі сияқты сондай еңбекқор, талапшыл, ешқашан жалқаулықты өзінің бойына тартпайтын сондай мықты ризамын. Бірақ бір мінезі ұқсамаған өзімшілдігі дейді ғой. Мен балам өзімшіл, сондай эгоист дейді. Сол өзімшілдігінен де болар деп ойлаймын. Жалғыз өзі өмір сүріп, қорып дүниесін, байлығын, жиған дүниесін қызғанып, осы ешкімге көрсетпей. Шынымен әкесі Қандауыр мықты адам болған. Қандауыр туралы кәдімгідей көп айтады негізі романда, Ұлтшыл адам. Ұлтшыл болған. Ұлт үшін күрескен, тіпті айдалып кетеді, жазықсыз айдалып кетеді. Сол жазықсыз айдалып кеткен жеріндегі шолақ қолмен екеуінің арасында текетірес ұстап алған. Соның өзін мойындатады ғой, ол амалсыз мойындайды өзін. Шынымен. Бұл жерде Қандауыр деген ұлтшыл, жалпы көпшіл адам, бірақ оның баласына жаңағыдай дәл сол қасиеті ғана дарымаған да. Бірақ қалғандай толықтай сол Қандауырға ұқсаған дейді ғой. Басында кітап жалпы несі қандай деп, қандай стильде жазылған деген сияқты. Мен бұны ойымша жаңағы Оралхан Бөкейдің бұл шығармасы Камюдің несі бар ғой, бөгде бар ғой, соған ұқсаттым ше. Содағы кейіпкерге бас кейіпкер ұқсаттым. Мерсо мырза. Өйткені бұл жерде екеуі де эмоцияға сараң да, эмоция жоқ, эмоциялар өліп қалған. Бұны қай жерден байқаймыз? Ерік жаңағы ең бірінші Бекзатпен жолығады ғой. Сол кезде ол да бірден неге алады да, оған бір шынайы бір махаббат жоқ сияқты. Ол жаңағы істейтін ісін бітіріп болғаннан кейін бірден жаңағы балдың несін сұрап кетеді да, қаншадан болып жатыр, ақша есептеп кетеді да. Одан кейін 10 жыл көріспеген жаңағы сыныптасын жолықтырмай ма? Сол кезде де эмоция жоқ қой. Кәдімгі адамда жаңағы 10 жыл бойы жолықтырмадың, сен бір партада отырған оның үстіне. Сен ол қаншама сағыныш, қаншама естеліктер бар, қуанып, күліп, құшақтап, ондай жоқ қой эмоция. Бірден ол ананы зат ретінде көріп, жаңағы құл ретінде пайдаланып, жаңағы машина ретінде көріп тұр да, аузына жаңағы арағын құйып тұрсам болды, кез келген жұмысыма жұмсайын деп. Одан кейін жаңағы әйелімен неға кездескен кезде жаңағы әйелін көтеріп ала ма, не ала ма, сол кезде де әйеліне сезім жоқ та. Сосын анасы қайтыс болған кезде. Жыламайды ол. Жаңағы таза бөгдедегі адам ғой. Жаңағыдай тым эмоция жоқ.
негізінде көметін жер іздеп келетін. бұл қайдан шықты деп айтады ғой. Бұл жаңағы экзистенциялық неде айтады, философияда 19 ғасырдың екінші жартысында бүкіл Европаның адамдары, халқы сондай жаңағы бөлшектенуге ұшырады дейді да, іштей бөлшектенуге ұшырады дейді да. Ол кезде викториандық заман дейді да, өндірістік жаңағы өндірістер дамып жатыр, жаңағы көптеген өндірістер жұмыс істейтін адамдарды қажет етті да. Ол кезде эмоцияны шығару әлсіздік көп көрінген. Олар қолдан эмоцияны неғылған, тұншықтырған, жылау, күлу, қуану деген сияқты. Тек ол кездегі өндірісте жұмыс істейтін нелерге, басшыларға тек жаңағыдай жылап, қуанып, мұңайып неғылатын адам керек жоқ дейді да. Тек таңертең жұмысқа келіп, кешке жұмыстан жаңағы қайтып. Машина сияқты. Машина адам. Сол кезде эмоциялар өлді дейді да. Сол жерде айтады Макс Шиллер деген неміс философы. Қазір дейді да, адам зерттейтін ғылымдар көп дейді да. Бірақ ешқайсысы нағыз адамның кім екенін айтып бере алмайды. Ғылым дамыған сайын адам өз-өзіне түсініксіз болып келе жатыр дейді да. Қазіргі кездегідей өз-өзіне түсініксіз болған емес дейді. Жаңағы бөгдедегі де адам мысалы нені өзінің эмоциясын өзі түсінбейді ғой. Жарайды дейді. Анам өлді дейді, бірақ ешқандай эмоция жоқ дейді да. Сосын жағажайда бір адамды атып тастайды ғой. Атып тастаған кезде сіз бұны атқаның үшін өкінесіз ба дейді ғой. Жоқ, өкінбеймін дейді да. Өкінбеймін, бірақ шамалы бір не бар дейді ішінде, андай бір сезім бар дейді. Қандай эмоция білдіретінін білмейді ғой. Ол өзін түсінбейді. Сондай бір жағдайға ұшыраған ерікте, менің ойымша, сол эмоцияның өлуі, жаңағы тәңірлік эмоция деп айтады ғой. Қуану, жақсы көру, сағыну, тәубе ету. Бұл жаңағыдай несі ойы капиталистік не сияқты, сана сияқты, ақша таба берсем таба берсем. Қана өнім. Кез келген нені мысалы қарама қарсы отқан адамды зат ретінде көреді да. Осыны қалай пайдалансам екен. Сосын да шығар, оның қарым қатынасы жоқ, тіпті ана шалмен де кездескенде тәжікелесіп қалады. Захардың үйіне барған кезде де көп сөйлеспейді ғой, тек жатуға ғана барып тұр, Ол ана тікұшақтың есімен ғана жақсы араласып табыс алып келіп келеді. Одан бөлек Нана сен де айтқан дұрыс сияқты. Мысалы біз Орхан Бөкей бұны 20-шы ғасырдың соңында жазды дейміз ғой. Қазір эмоция деген мәселені көтеріп тұрмыз. Негізі 20-шы ғасырда бізде де осы нәрсе болып тұр. Оны қайдан білуге болады? Мысалы, әлемдік компания Алпауыт, Дисней жайдан жай мысалы ой жұмбақты түсірмейді ғой. Қазір мысалы бәріміз кинотеатрға барып қарадық. Біз шынымен де өзіміз ойланып қалдық. Мысалы біз өзімізді кітап оқитын, жалпы белгілі бір деңгейде өз-өзіне анализ жасайтын адамбыз деп ойлаймыз ғой. Бірақ ой жұмбақтың көріп, кәдімгідей біз қай кезде қуанатынымызды, қай кезде біздің қызғанышымыз шығатын, қай кезде біздің жаңағыдай мұңымыз шығатын, ашуымыз шығатын. Мысалы, оны біз үнемі баланста ұстай аламыз ба, жаңағыдай оны біз басқара алмайтындығымызды кәдімгідей өзіміз қарап отырып ойланып қалдық, эмоцияларыңды түсіну. Сондықтан да олар ой жұмбақ ең әлемдегі кассасы үлкен жоғары сома жинаған, рекорд жинаған. Сонда адам қазір өз-өзін іздеп жүр деген сөз бе? Өз-өзін түсінбейді. Ал енді мына жерде мынандай мәселе бар. Бізде қазіргі таңда успешный человек дейді, жетістікке жеткен адам деген барлық жетістікке жеткісі келеді. Адамның деңгейін өлшегенде қаншалықты ол жетістікке жеткен дегенге ол қаншалықты табыс тапты деген сұрақ қойылады. Мысалы біз егер дәл осы критериймен ерікті өлшесек, қаншалықты ол жетістікке жеткен болып саналады. Оның мысалы ақшасы бар, табысы өте көп, малы бар, үйі бар, анда үлкен үй, табиғатта, табиғаттың аясында орналасқан. Ол күнде тұрып жағдай спортпен айналысады, спортпен шынығады. Бірақ біз ерікті, шынайы бақытты адам деп айта аламыз ба? Менің ойымша біз оны бақытты адам деп айта алмаймыз. Себебі ол менің көзқарасымда кітаптан түсінгенімдей, ол киені аяқ асты еткен адам деп айтуға болады. Бірақ жетістікке, егер де қазіргі шкаламен өлшейтін болсақ, ол шынымен де жетістікке жеткен адам, былай қарасаң. Бірақ бақыт тұрғысынан алғанда, мысалы біз киелі табиғаттың, киелі заттардың біз шкаласын өлшей алмаймыз ғой. Ол бізге көзге көрінбейтін әлемде болғандықтан біз ол нәрсені қарай алмаймыз. Бірақ мына ситуациялардың, жалпы адам өмірінің соңы қалай аяқталғанына қарап, мынау бәрібір де сол бір аңның, сол бір құстың қасиетіне, киесіне ұшырапты. Киесі ұрды деп айтуға болады. Осы бойынша қалай ойлайсыз, Айна апай? Анау
оқиға бар ғой, ана Крекей аюдың ұрғашысы екі қонжығымен келіп жүргенде бұларға тиіспейді жалпы. Бірақ сөйтіп айна айтқан сәтте қай жерде қашан деп мылтығын дайындап кәдімгідей соны атуға ұмтылып дайындалып атып алып келеді, терісін сыдырып. Сол кезде айна талып қалады ғой оны көріп. Жалпы былай айтады көрген адамдар, аңшылар, шынымен де егерде аюдың терісін сыдырып алған сәтте денесі адамға ұқсайды екен оның. Өскеменде өткенде бір танысым айтып жатыр да, аңшылардың үйіне бардық дейді, сол сәтте есігінің алдына кірген сәтте аюдың терісі жатыр, жүрегім кәдімгідей қобалжып кетті. Сонда киелі табиғат қайда, табиғатқа деген қамқорлығымыз қайда, адамның өзі сондай бір табиғатқа зиян тигізіп отырған бір тіршілік иесі екенбіз ғой деп ойлап қалдым деп айтып жатыр да. Сосын үй иесіне сұрадым дейді, бұны не үшін сіз жайып жатырсың, қайдан алынған аюдың терісі деп едік. Ой жоқ, біздің мынау тауда аюлар жүреді, соны атып алдық деп. Не үшін аттыңыз десе, осы сәндік үшін деп айтып жатыр да. Сонда оның киесі қайда, табиғатқа деген қамқорлық қайда кетті, аянышты білдіру, мейірімділік таныту деген нәрсе жоғалып бара жатқан сияқты. Сол Оралхан Бөкей сол кездегі нәрсені қазіргі әлі өзекті деп ойлаймын. Сонда адамның жалпы мына мінез құлқының бұзылуы, жүрегінің қатаюы, ол табиғатпен байланысының гармониясының бұзылып алдық. Көп бұзып алдық. Экология туралы кезінде ата-аналарымыз айтып отыратын, аққуды атпа, жыланның басына ақ құйып шығар деп отыратын, айтып отыратын нәрселер қазір айтылмай кетті. Айтпайды да. Аңыз ретінде мынау экологияға қатысты аңыздар айтылмайды. Ал енді мынандай сұрақ қойын. Мына кие деп жатсыздар, жалпы кие ұғымының, біз енді дәстүр дейміз, салт дейміз, оның бәрі мемлекеттің дамуына ықпалын тигізе ме? Жалпы ол киелі деген заттар біздің мемлекетіміздің дамуына керек пе? Керек деп ойлаймын. Әрине керек. Өйткені жаңағы экософия деген ғылым бар жаңадан шыққан, жаңа экология мен философия екеуінің қосындысынан шыққан. Соны жаңағыдай Таиландта несін істеген, тәжірибесін істеген бір ғалым маймылдар туралы не істеген да, аңыздар нелерді істеген да, соларды кітап шығарып бүкіл Таиландқа таратқан. Қазір Таиландта маймылдан көп не жоқ, жаңағыдай жануар жоқ. Тіптен туристердің өзі маймылға бару, көру, маймылдар арал деген. Қазір қарапайым Қазақстанның өзінде мысалы жаңағы неде киелі жерлер болады ғой, сол жерлердің аңдарына мысалы қазақтар бейсаналы түрде тиіспейді. Мысалы Бекет атаның басына барған кезде Бекет атаның киіктері жүреді. Сосын жаңағыдай киелі жаңағы бұлақтар нелер бар, сол жердегі нелеріне тиіспейді, балықтарына тиіспейді. Ол жалпы барлығы сол қиссадан шығады ғой. Қиссалар, жаңағы экософия, сол мемлекеттің барлық жағының жақсы өркендеуіне, экологиясының да, жаңағы несінің де, мәдениетінің де жақсы өркендеуіне өте үлкен несі бар. Бұл жерде қараңыздар, мынандай парадокс бар да, егер шынымен де оқыған адам болатын болса, оқыған дегенде қалай, ол белгілі бір деңгейде ілім игермеген адам болатын болса, ол шынымен де ойлайды, мемлекет тек физикалық, техникалық ғылымдардың арқасында, белгілі бір деңгейде жаратылыстану ғылымдарының арқасында ғана дамиды деген сияқты, ал сөйтеді дағаны ол жаңағыдай кие ұғымы, салт дәстүрдегі біздің атадан келе жатқан ғұрыптардың барлығын шетке ығыстырып тастайды. Осы жерде мысалы жаңа еріктің өзімен де қарастырсақ болады. Мысалы дәл қазіргі сіздің сұрағыңызбен де қарастырсақ болады. Егер де біз мысалы Қазақстанды алайық, Қазақстаннан біздің атадан келе жатқан, сонау заманнан келе жатқан дәстүрлерімізді алып тастайық. Одан кейін барып біздің киелі тұтатын өсімдіктерді, аңдарды барлығын алып тастайық. Онда Қазақстанның мемлекеттілік ерекшелігі, ұлттық идентификациясы қайдан көрінеді ал? Осы тарапынан қарасақ, мысалы, киелі географияда, біздің киелі тұтатын заттарымызда, әдет ғұрпымыз барлығы да өз орнымен Қазақстанды Қазақстан етіп тұр деген секілді қарауымызға болады деп есептеймін. Қазақтың ұлт ретінде ерекшелігін айқындап көрсететін ең бірден бір көрсеткіші сол салт дәстүріміз,
аңызымыз. Мысалы біз өзімізде көбінесе қарап жатамыз ғой, біздің қазақтар үшін нан өте қастерлі ұғым, нанды біз міндетті түрде таптамаймыз, дастарханды баспаймыз. Таптаудың өзі біз үшін үлкен күнә болып есептелінеді. Ал мысалы көптеген мұсылман елдерінде нан ондай бір қастерлі болып саналмайды. Ол мысалы белгілі бір деңгейде біздің ырыс несібеміз, бақ берекеміз соның арқасында деп сенеміз, және де солай болып келе жатыр деп те үміт етеміз. Соған байланысты есіме түсіп кетті, ана Меккеде бір видео көріп қалдым да, видео Меккеде қажылық етіп жатыр да, суын әкеп беріп жатыр, құрмасын әкеп беріп жатыр, тамағын. Ана дастарханын басып өтті да, кәдімгідей әкеп қойып кетіп бара жатыр да. Ана видеоны көріп өзім шошып қалдым да, анау дастархан емес па деген менде кәдімгідей бірден сұрақ туындады. Бұл міне біздің мәдениетіміздің ерекшелігін көрсетеді да. Ал енді еріктің кейіпкерін талқылап шықтық. Тағанға қосайық енді. Таған қандай? Ерік пен таған салыстырғанда екеуі бір-біріне ұқсастықтары бар ма? Әлде керісінше біз ұқсамайтын тұлғалар дейміз бе? Тағанның басындағы ситуация негізі дәл қазіргі біздің ситуацияларға да, ғалымдардың ситуациясына да ұқсас келетін секілді болып көрінді. Менде бір өкінішті сіз сияқты. Себебі таған негізінен ғалым адам деп айтамыз ғой. Тіпті ол академик дәрежесіне де жете алатын адам. Оның тіпті қорғауға ұсынған 2 диссертациясы да қазақ халқы үшін, қазақ тарихы үшін өте ауқымды тақырыптар ғой. Мысалы 30-40 жылдардағы зерттеу жұмыстары біз үшін өте зерттеуді қажет ететін аса үлкен тақырып. 32-ші жыл бар, 37-ші жыл бар. Осы жылдарда қаншама өзгерістер болды. Таған мысалы қорықпай соның барлығына етек жеңін түріп кірген ғалым, бірақ оның сондай қимылдары, пиғылдары белгілі бір деңгейде мемлекетке ұнамады. Бұл қазіргі таңдағы біздің ғалымдардың да бір осал тұсын көрсетеді. Осы жерде тағанның басындағы ситуация біздің кейбір ғалымдарымызда да қазір бар. Бар. Көбісі жалпы таған сияқты мынандай бір майданға сондай бір шынайылықпен шығуға жалпы қорқады ғой негізі. Бел шешіп кіріскен кезде оның міндетті түрде алдына кәдімгі батыраш пен қотыраш сияқты балта шабылады, жолын кесіп. Сосын олар амал жоқ, не үйде, не бір кішкентай бөлмеде өздерінің болмашы дүниесін жасап отыра береді. Жай ғана сабақ беруші ретінде қалып қойып жатыр да, тар ғана аудиторияда. Жалпы кітапта оқырмандарға айта кетейік, кітапта негізі тағанды біз қандай халде кездестіреміз? Ол жалпы араққа салынып, былай пьянчик болып кетіп, жалпы былай қазір тілмен айтқанда, қайыршы болып кетеді ғой негізі. Қайыршы деген сөзден ол дір оянып кетеді, намысына келеді ғой, ана кішкентай балалар. Кішкентай рухы лаулап тұрған рухына былайша айтқанда таған бір әлеуметтік баспалдақ дейміз, соның бір ең төменгі деңгейіне түсіп кеткен адам. Бірақ кітаптың соңында ол жаңағы қайта өзінің бұрынғы жаңағыдай деңгейіне түлеп деп көсел. Қайта түлеп, қайта жаңағыдай жаңғырып, сондай бір деңгейіне өседі, адамгершілік деңгейге қайтадан оралады. Өз болмысын қайтадан қашады. Әдемі. Сол деңгейіне қайта оралуына қандай факторлар ықпал етті? Ерік десем. Ерік алып келді, еріктің жолықтырған. Бірақ енді ол кездегі пиғылы басқа болды. Себепші болды деп айтамын. Негізі мен ойлаймын, сырттан себепшілер болады, бірақ адамның жүрегі дайын болмай ол нәрсеге сырттан себепшілер әсер етпейді. Ал бұл жерде таған ол жаңағы кемпірдің сөздері жаймен әсер ете бастады, бірақ бір ғана оқиға оны жаңағы ойын жаңағы төңкеріп жіберуге себепкер болды да. Жаңағы кімнің? Айнаның несі? Маған уәде беріңізші енді осы неге? Жаңағы шайтан суына не қылмаңызшы деп. Менің ойымша оның алдында ол уәде беруден алдын айтты ғой, негізі мен аман алып қалмауын қажет ет деген кезде, жоқ сіз бір адамға болсын қажетсіз ғой деген кезде, ол шынымен де өзін бар сезінді ғой. Ол өзінің шынымен де біреуге қажетпін ау деген сезімі оянды сол кезде. Сол кезде оның екінші бір болмысының қыры ашыла бастады деп айтуға болады. Бар деген феноменді оған түсіндіріп бере алды ғой, айна. Не қылады ғой? Ерік пен таған бірге отырып ішіп сөйлескен кезде бір-біріне сұрақ қойды, қоғамға қайсымыз керекпіз деп. Сол кезде болса депрессияға түсіп кеткен сияқты, мен ешкімге керек емеспін деп. Бірақ кейін жаңағы оқиғадан кейін жаңағы шалға бара жатқан кезде ойлайды ғой,
ойлайды да мен де керек, мен де қоғамға керек шығармын деген Иә. сияқты. Ұмытып қалып тұрмыз өзін өзі бағалауы түсіп кетіп тұр ма? Өзін бар шалға бара жатқанда керемет мынау Оралхан Бөкейдің тағы бір жазушылық қыры, қазақтың аңыздарын, сол жердегі киелі мекеннің киесін, аңызын әдемі келтіреді. Мұзтау жайлы. Анау шалға бара жатқан кезде мұзтау негізінде адамға толық көріне бермейді екен. Кез келген адамға көріне бермейді екен тау. Сол сәтте оған толық көрінеді ғой тағанға. Отыра қалып тілек тілейді. Мұзтауға қарап отырып тілек тілейді. Мені енді осындай тура жолдан тайдыра көрме, аузыма ақ сөз сал, мен осы жерден дұрысталам, мен қайтадан осы ісіме кірсем, ғылыми еңбегімді жазып шығам, аудиторияға қайтадан шығам, өз білгенмен бөлсем, ешқандай сынып кетпеймін, уәде беремін осы жерден мен. Мұзтау, мен саған қарап уәде беріп тұрмын дейді ғой. Таудың құдіретінен Алланы еске алады ғой. Сол ғой. Намаз оқығандай мінәжат етеді ғой. Кәдімгідей аңызды әдемі енгізіп жіберген да. Мұзтау жайлы аңыз көп қой, Өскеменге барған кезде көп айтады осыны. Негізі мына тағанның неге біз осы деп басталатын лекцияларын біз талқылай берсек, кәдімгідей оған бір 3-4 сағат кетіп қалады ау, жалпы мына кітап бір сағатта өте қиын болады талқылау. Бірақ енді мына жерде біз басында айттық, бүкіл проблемалардың шешілуі жалпы өз-өзіне сұрақ қоюдан бастады. Бірақ енді ол сұрақтар қойғанда дұрыс сұрақ қоя білу керек. Мына жерде тағанның бір қойған сұрағы бар. Осы мен кіммін, маған не көрінді деген сауалды жиі сауатын болып жүр. Бұл айығудың алғашқы нышандары секілдеді. Оның үстіне айнаның сырлы аяққа тұндырған судай мөлдіреген бота көзі барған сайын жан сарайынан сығалап, жырым-жырымы шыққан жүрегіне нұр құйғандай, жыртық-жыртық көңілін жамап жасқанғандай ма әйтеуір 40-тан асқан жасына дейін көбен тартып, көнтерленіп қалған сірне сезімін баяу тербеп желпігендей ме дейді мысалы. Сонда мақтап қайтуы керек. Бұған қарап біз тағанның қайта бір адам бейнесіне оралуына ықпал еткен бір фактордың бірі ол махаббат деп білеміз. Айнаға деген махаббат. Енді бұл жерде қанша ол айнаның жағында күйеуі бар, бөтен біреудің әйел деген темаларды қозғамай қояйық. Адамның адамға деген махаббат ғой. Әу бастан бізге аманаттап берген махаббат. Осы жерде бір әдемі диалогта бар ғой. Шал мен екеуі таған сөйлесіп отырғанда, сен өзің сезімің ояна бастаған сияқты ғой әйелдерге деген кезде. Мен ішіп жүрген кезімде ешқандай сезім болмаған дейді. Бірдей еді маған дейді. Қалай ана ішкілікті қойдым, менің әйелге деген сезімім ояна бастады. Эмоциялар ояна бастады. Яғни сонда эмоциясында ішіп қойып тұр ғой кәдімгідей. Ақылын ішіп қойыпты дейтін сөз болатын еді ғой. Осы жерде шынымен ойлаған, адам мен адамның бір-біріне деген махаббат негізі ол қалыпты нәрсе ғой. Осы қалыпты нәрсенің қалай қалыпсыз нәрсеге айналып кететіндігін, махаббаттың қайтып жоғалып кететіндігін әдемі суреттеген сияқты. Күшті суреттеген. Жалпы қарым-қатынасты әдемі алып келген ғой. Табиғат пен адамның қарым-қатынасы, адам мен адамның қарым-қатынасы, табиғаттағы нәрсенің адамның қолымен жасалып жатқан қатыгездігі, мысалы қант беру деген, араларға қант бере салу деген, енді шынымен де өрескел қателік қой адамның тарапынан жасалу. Шынымен мына жалпы басқа да кейіпкерлер бар ғой бұл неде шығармада. Біз Нұрке кемпір өзінің жаңағыдай баяғыдағы өмірінен өткен қиындықтар туралы айтқанда, сол бір уақыттарды еске алады. Ашаршылықтан өткен, мысалы Нұркенің кейіпкеріне тоқталатын болсақ, тұлғасына, ол өмірде қаншама қиындық көрген адам негізі. Ол бұған дейін жалпы ерікке дейін 2 рет құрсақ көтерген. 2 қызы болған. Бірінші қызы ашаршылықтан қайтады. Екінші қызы 38 жылғы репрессиялар кезінде қашып жүрген кезде жағдай суық тиіп жер төлейді. Шынымен соған қарамастан ол мысалы қандауырда бір айдалып кетеді, 1 айда алады, 2 айда алады, бірақ қайта оралады. Үшіншісінде 10 күнге келіп кетеді ғой. Сол кезде құрсақ көтеріп қайтадан қандауыр соғысқа кетіп қалады. Соғыстан сөйтіп қайтады. Сталинградтың шайқасында жаңағыдай ерлікпен қаза тапты дейді. Шынымен осы қиындықтарға қарамастан, бірақ Нұрке өзінің жаңағыдай иманын жоғалтпаған адам. Бірақ енді әркімде пенде ғой. Қызы
өлген кезде ол да бір жаңағыдай құдайды басында қарғап жібереді ғой. Кейіннен бірақ ойлап отырып құдайдан кешірім сұрайды. Шынымен бұның бір осындай қайсарлығына, қайраттылығына таңғалмасқа шараң жоқ. Енді қандай бойында қандай сол қасиеттер осыны жаңағыдай сынбай болмыс ретінде құламай сақтап тұруына ықпал етті. Достар болды ғой, көкеме аналық өте жақсы әсер етті деймін деп ойлаймын. Сынып кетпеуіне барынша ықпал етті. Менің ойымша біріншіден Нұрке кемпірдің, Нюра әжейдің болмысының қалыптасуына оның бір ішкі нық позициясы бар ғой, соған менің ойымша атасы, яғни Қандауырдың әкесі себеп болды деп, қайнатасы себеп болды деп ойлаймын. Себебі қайнатасы Меккеге барып келген адам ғой. Нюраның ішкі жалпы позицияларын, оның ішкі құндылықтарының бәрін атасы толтырып берді деп айтуға болады. Себебі ол кәдімгідей оған сабақ беріп, тіпті ол мұсылманның ішіндегі ең бір кәміл мұсылман осы Нұрке болады деген секілді сеніммен айтады ғой. Яғни оған бір үлкен бір күш, мотивация берді деп айтуға болады да. Ал мысалы жаңа ситуацияларды қарайық, аналық пен ситуацияда жаңағыдай бұл ашаршылық кезінде де, қуғын сүргін кезінде де бұның аман қалуына, мысалы бұл өз-өзін тастап жіберу деген секілді бұда мүлде ондай ой болмайды. Бұл тіпті сонымен бетпе-бет келгісі келіп тұрады. Тіпті ең алғашқы сен халық жауының әйелісің деген кезде де, тіпті сенің негізі ұлтың орыс деген кезде сен ол орыстың тыңшысың деп жаңағы түрмеге бұл баласын алып барған кезде де, мысалы 15 күн бұл түрмеде бір нанмен, тек қара нанмен су ішіп жатқан кезде де, мысалы бұл өмірден бір шаршап кеттім, безініп кеттім деген секілді ситуация болмайды ғой бұл жерде. Суицид деген нәрсе. Иә. Жалпы сол замандағы соғыс жылдарындағы әйел бейнесі де сонымен айқындалып айтып тұрған сияқты. Расымен де соғыс жылдарындағы әйелдер ешқайсысы осы жақта жалғыз қалып, мен бала шағаммен қалғанда өліп қалам деген ештеңе айтқан жоқ қой. Тағдырымен бетпе-бет келді, барынша күресті. Соғыстағы күйеулеріне, ағаларына, бауырларына да аманшылық тілеп отырды. Үйіндегі балаларында аш қалдырмаудың амалын қарастырды барынша. Еңбек болса еңбекке жегілді. Еркектің де жұмысын істеді, барлығына қарсы тұрып берді ғой. Сол Нұрке кемпір арқылы сол соғыс жылдарында әйелдің де бейнесін жақсы жалпылай суреттеп кеткен сияқты жазушы. Жалпы бұл жерде біз сол замандағы, сол қиын-қыстау замандағы қазақ қоғамының жай-күйін көреміз. Мысалы біз айтып кеттік жаңа, Нюраның тірі қалуына бір басы себепкер болған оның құрбысы аналықпен, және күйеуі, аналықтың күйеуі көкен болды. Бірақ сонымен қатар бұл енді бір жақсы кейіпкерлер деп алсақ, Нюраның бір қуғындағысы келген, итжеккенге жібергісі келген бір кейіпкер, ол сол кезде НКВД-ның бастығы Шолаққол, қазақ. Былай қарасаң енді кейін өзі де жалпы итжеккенге кетіп қалады ғой. Біреуге ор қазба өзін сөйсін деген сияқты. Бірақ Шолаққолдың да мына Қандауырмен тірескен жерін, ұстасқан жерін көрген кезде Шолаққол мойындайды ғой. Қандауырды, сен деген бір ержүрек адам екенсің, егер бүкіл қазақ сен сияқты болса, біз мынандай бір жағдайға түспейтін едік деп. Еп кетпейтін едік дейді. Әттен бүкіл қазақ сен сияқты емес дейді ғой мысалы. Ол сонда сол жерде сұрайды ғой Қандауыр, енді неге сіз осындай болып кеттіңіз дейді, неге осындай бір безбүйрек жауыз болып кеттіңіз дегенде, енді ол айтады ғой, ол мен емес, мені осындай лауазымға қойған биліктегілер деді. Лауазым осындай әрекетті талап етеді дейді ғой. Сонда мен ойладым, бұл Шолаққол деген бір детерминист адамның бейнесі ғой. Көрінісі. Ол жаңағыдай өзінің бойындағы, өзінің жалпы мінез құлқындағы бір қайшылықтарды, бір қалай айтсам, қайсарлық, жігерліктің бәрін жауып тастап, біреуді көре салу, жауапкершілік. Шынымен өзінің бойындағы бір жаман қасиеттерін қоғамға, сол кезде қоғамға жауып жатыр да. Мен осындай мені лауазымға қойды, мен енді соған сай әрекет ету керекпін, соған сай мен халықты қанау керекпін деген сияқты. Оның да бір мотивациясы бар сияқты да. Мысалы, сосын Нұркеге келеді ғой, біраз жылдан кейін, Қандауыр итжеккенге кетіп қалғаннан кейін, Шолаққол Нұркеге келіп жаңағыдай айтады, сөз салады ғой. Енді өлген жаңағыдай
қаншама енді қайғыра бересің, ол атылды, кетті, бітті. Мен де жағдай, өмірімде бір жағдай әйел сүймегенмін, қыз сүймегенмін дейді ғой. Жалпы тірі адам тіршілігін жасайды деген сияқты андай намек тастайды ғой. Сол кезде Нұрке бетін қайтарғаннан кейін ол қатты андай ренжіп жылап қалады ғой тіпті. Нұркенің өзі кәдімгідей аяныш сезім оянады. Шынымен ер адам жылап отырған біртүрлі көрінеді оған. Ол қарапайым адами қасиеттерінен айырылмағанын да көреміз. Нашандық. Иә, осы жерде мынандай нәрсе бар да. Бір психологтар не жүргізеді, эксперимент жүргізеді. Былайша келген кезде жаңағы соғыстың жылдарында немістер, фашисттер не қылды ғой, еврейлерді жаңағыдай жауыздықпен эксперимент жасады оларға. Отқа жағып, неше түрлі ғалымдар эксперименттер жаңағы жануарларға жасайтын эксперимент жасап, терілерін сыпырып. Сол кезде бір сурет бар да, суретте фашистің офицерлері өздерінің балаларымен ойнап күліп, отбасымен, әйелдерімен суретке түскен да. Бірақ сол кезде сол суреттің әр жағында не тұр? Үлкен қоршау тұр. Сол қоршаудың ар жағында сондай жауыздықтар жаңағыдай не эксперименттер жүргізіліп жатыр. Сұрайды ғой, неге адам мына отбасына келген кезде кәдімгідей жаңағы барлық адамдар сияқты жақсы әке, жақсы күйеу, жақсы жолдас болып бірге әңгіме айтып, жақсылық туралы әңгіме айтады да, ана ненің қоршаудың ар жағына өтіп кеткен кезде жауыз адамға айналып кетеді дейді. Сөйтіп психологтар зерттеген кезде мәселе ол кезде жауапкершіліктен қашу, жауапкершілік арқаламау. Мынандай эксперимент жүргізеді, бір адамды жаңағы ана жерге отырғызып қояды да, андай не тоғыратын неге үстелге отырғызып қояды да, эксперимент өткізетін адамдарды әкеп жаңағы не қылады, мына кнопканы бассаң анаға не өтеді дейді, андай тоғырады дейді. Сосын ал ана адам шыдаған сайын сен тоқтың несін күшейте берсең болады дейді. Анау күшейтеді. Сол кезде адамның жүрек соғысын жаңағы тексеріп көрсе, ана адамның алдында ешқандай не сезінбейді. Андай кінәлілік сезінбейді да. Неге десе, сөйтсе оған жоғарыдан тапсырма берілді, ол оны орындау керек. Болды. Ол жауапкершілікті жоғары жаққа лақтыра салып тұр да. Ол маған тапсырма берді, басқа амалым жоқ, осыны істеуім керек деп. Өзінің адамдық бойындағы адамдық қасиетін бәрі жойып кетеді. Ар-ұят бәрі жабылып қалды. Ол негізі айтады ғой, өмірде ең қиын нәрсе жауапкершілікті өзің мойныңа алып таңдау жасау дейді да. Ол сол таңдау жасау жауапкершілігін басқа біреуге артып жіберіп тұр. Содан кейін ода ұят жаңағыдай Құдайдың берген сезімдер өліп қалып тұр да. Бұл жерде жаңағы шолақ қолдың жаңағы несін проблемасы осы жерде сияқты да. Ол жауапкершілікті үлкен жоғары жақтағыларға беріп тастады да, олардан кейін тапсырманы амал жоқ, орындап жатыр. Осы Шәкәрім атамыздың да өлеңінде бар ғой, ындыныңа сен иесің, кімге көндің ерік берік деп. Жаңағы ар-ұятын өлтіріп тастау деген ындынын да өлтіріп тастау адамның ішкі өзінің болмысындағы бір құндылығы ғой. Бұл жерде позицияны нық таңдай алмауында, сен таңдау жауапкершілігіңді басқа біреуге беріп қойдың да. Сенде мен емес қой, совет үкіметі ғой, жоғарыдан ғой деген сияқты. Бірақ мына жерде жаңағы Нұрке кемпірдің бір адалдығын айта кету қажет сияқты. Мысалы, оның киелі ұғымдарға берік болғандығы деп айтуға болады. Ал мысалы мен мына жерде нашандықты ақтап алмас едім. Оның ол жерде жылауы негізінен ол енді бастық қой қанша дегенмен. Оған дейін оның алдында не айтылады, не талап етіледі, барлығы орындалады. Оның айтқан деген болады. Ал мына жерде өзі жақсы көріп тұрған әйел бұның бетін қайтарып тұрған кезде оның жылауы, оның жаңағыдай егосының қанағаттанбауы сияқты. Сол себепті ол не тұтты. Әлсіздік танытып қойды. Иә. Жыламай кетіп қалды. Тағанға оралайық. Мына жерде Тағанның тағы бір күшті өмірден түйген бір сабағым дейді ғой. Өзі айтады, басқаны басындырмау үшін ең әуелі өзіңді жеңу, тек өзіңе сеніп, өзің тәрбиеші болу. Сен адамдарға керек емессің, адамдар саған керек. Егер сен өзіңнің бұл жалғанда бар екеніңді, қолыңнан іс келетін іскерлігіңді дәлелдесең ғана, басқалар назар сала бастамақ. Жатқан тастың астынан су жүгіре ме, тәйірі. Демек, талант дегеніміз жігер қуаты бойында жалындап жүрген жастық шағында қара құстан тиген соққы есеңгіретіп тастады. Алғаш соққыдан ақ арманын күл-талқан етіп алды да, бар ашуы, ыза өшкегін өзінен алғысы келгенде ішімдікке салынды. Жинап терген білімін сыраханаларда айтып, талайдың таңдайын қақтырды дейді, мысалы. Бұл жерде енді Таған белгілі бір жаңағыдай қиыншылықтардан өтті, осындай бір маскүнемнің өмірін кешті. Бірақ Нұрке Нюрафадеевнаның көмегімен, Айнаның көмегімен ол бір адами деңгейге қайтадан оралып, осындай бір
өткен өмірінен анализ жасай алды. Осы үшін де бір тағанды біз құрметтейміз. құрметтейміз ғой. Өзінің қателігінен сабақ алу, иә. Иә. Бірақ мынандай нәрсені айтып кетуге, қағанның қателігі ол жаңағыдай өзінің қаншама жылғы жиған білімінің барлығын халықтың игілігіне бере алмады. Ол қағанның ең үлкен қателігі. Ол уақыт өткізіп алды. Иә, ол оған өкініп тұр, бірақ енді ол өкінгенмен ештеңе істей алмайды ол нәрсеге. Бірақ енді білмеймін, ол әркімнің өзінің жолы бар ғой, бірақ түбі жаңағы барлық несін жеңіп қайта оралады. Мүмкін қайта Енді оралады. 40-қа келіп қалған жасында даналық жинап, өзі есін жинап, 40 жас даналық жас деп әрі қарай алып қателігінен бой түзеп әрі қарай енді білгеніме бөліседі деген ойдамыз енді. Қысқасы адамның жаңағы өлім алдындағы халі ғой. Жарайды, оған дейінгі сүріп кеткен өмірі маңызды емес, бірақ өлім хәлін алдында қандай хәлде болды, сонымен есептелетін сияқты. Тәубеге. Ал енді бұл жерде тағы да біз Нұрке кемпірді бір бөлек алып талқыламадық да. Соның тұлғасын тоқтап кетейікші. Мысалы, ол айттық, ол бір ауыр өмірді кешті. Бірақ ешқандай қиындықтарға қарамастан сынған жоқ. Мына еріктің осындай бір қатыгез болып өсуіне Нұркенің жалпы кінәсі бар ма? Кәдімгідей 20-ға толып барып күйге шықты қазаққа, иә. Бірақ ол жерге келіп, ол бүкіл салт дәстүрді сіңіргенмен бойынан, ол қазақтың киелі табиғат туралы баласына бір аңыз айтып жүрген адам емес. Бірақ оған қарамастан біз оны жалпы былай дініне берік, иманды адам ретінде білеміз. Ол намаз оқиды. Мысалы, сол қандауырға күйге шыққан қандауырдың өзі негізі мұсылман болмаған, айтады, атеист дейді, Құдайға сенбейді дейді. Құдайға сенбейді. Бірақ оның қайнатасы мұсылман деп, дін ұстанған адам. Сосын ана қандауыр не үшін аты қандауыр деп сұрақ қалады ғой келіні. Тәйтәрі қайнатасына атын айтып деп, сонда салт дәстүрге ұстанған адам деп білуге болады негізі. Мен қайнатамның атын айтпаймын деп қояды өзін. Менің ойымша негізі біз тым бір жақта қарап тұрған сияқтымыз. Себебі бұл жерде біз Нұрке кемпірден адамзаттық құндылықтарды айқын көре аламыз бойынан. Тіпті оның айнамен қарым-қатынасында да ол нәрсе бізде айқын көрінеді. Бұл жерде менің ойымша ерік белгілі бір деңгейде ол нәрселерді қажетсіз деп санады. Тіпті Нұрке кемпірдің ол айдаладағы ауылынан кетіп қалып тауға барып шығу ол Нұркенің ықтиярынсыз, амалынсыз болыпты. Наоборот, Нұрке қалапты мыналардың аралары тезірек тарап кетсе екен, біз ауылымызға елдің айдың күннің аманында баратын деген секілді. Менің ойымша бұл жерде жалпы тыңдар құлақ болса, негізінен айтатын сөз жеткілікті деп айтамыз ғой. Тыңдар құлақ болса, Нұркенің адамгершілігі де, оның жалпы беретін тәрбиесі де жеткілікті. Бұл жерде ерік ол нәрсені қажетсіз деп санап тұрған сияқты. Себебі айнаның, мысалы, айнаны сол үйде ұстап тұрған еркегі емес, сол енесі ғой. Енесі, одан бөлек айна мен екеуінің қарым-қатынасын қарасақ, біз Нұркеден бір андай сауатсыз адамды көрмейміз. Айнамен қарым-қатынасы қарасақ, одан өте мейірімді адамды да көреміз. Одан өте жаңағыдай атасынан, енесінен алған даналықты да көре аламыз. Тіпті оның тағанды қайтадан мына өмірге жаңаша бір өмір сүруіне ықпал еткізуге итермелеп отырған да осы Нұрке кемпір ғой. Негізі ол өте дана әйел деп айтуымызға болады. Сіз мені адам қыла алмайсыз, мені диспансерді сауықтыру емдей алмаған дейді ғой таған. Жоқ, диспансерің бар болсын. Ана бір сәті бар ғой, көрсетейін. Сол таған туралы айтқанда, ол асылдың сынығы ғой деп. Ол тек дәулеттің жағдай ұрпағы. Сол қалай бұндай жағдайға жетті? Мен тіпті бұны адам қылсам да, бұның анасының жағдай маған жасап өткен жақсылығын ақтай алмаймын дейді ғой. Ақтай алмаймын дейді. Бұл жерде Нұркен шынымен жағдай өте бір адал, өте ашық. Одан кейін салт дәстүрге берік деп те айтуымызға болады. Иә. Салт дәстүрге берік, одан кейін барып, жалпы Нұрке кемпір, жалпы көнеден келе жатқан, негізі біз айтамыз ғой, тізбегіміз деп, иә. Мысалы, ол өзінің оған дейінгі жасап кеткен бабаларының салт дәстүрі, әдебі әңгімесінің барлығын келініне жеткізіп берді. Содан кейін соңында атау келесіне дейін оның барлығын түсіндіріп берді. Айна мысалы оның ешқайсысын білмейтін.
мысалы сондай миссиялық тұрғыдан қарайтын болсақ, енесі келіннің алдында өз миссиясын артығымен орындады деп айтуымызға болады. дұрыс, өте тамаша. Шынымен де анау тіпті қайнатасы кім болғанын, атасы кім болғанын барлығын жеткізіп отыруы өте сауатты. Жалпы мына ұрпақтар жалғастығы дейді ғой, сабақтастық барлығын жақсы алып келіп тұр. Негізі осы нәрсе бізге жетіспейтін сияқты қазіргі қоғамда. Мысалы ененің келінге айтып отыру керек сияқты осы нәрселерді, сабақтастықты, ұрпақтар жалғастығын, қалай болатын, атасы кім болған деген сияқты. Мысалы маған да енем ылғи айтып отырады, атамыз осындай болған, менің 6-шы баламның атын Мұсайыпқан қойды. Мұсайыпқан қойғанда оның менің арғы атамның, арғы қайнатамның аты, енемнің қайнатасының аты екен. Сонда сұраймын ғой, неге өзіңіздің қайнатаңыздың атын қойып тұрсыз бұл балаға дегенде, ол кісінің аты болу керек, өйткені ол қудаланған, аты жоқ. Не біз өзіміздің балаларымызға атын қоя алмадық, әкесінің аты деп те қоя алмадық. Сондықтан аты жоғалмасын деп қойып жатырмын дейді. Бұл да сабақтастық қой былайша қарағанда. Тіпті мына соңғы ситуациясында ана бір нәрсені өте әдемі келтіреді. Кім шошып оянады ғой, шошып оянған кезде жаңағыдай орамалсыз барып қалдым дейді ғой, Айна енесінің алдына. Сол кезде шашымды ұстап, орамалым жоқ екен ғой, ұялып кеттім дейді. Ал енесі соның ұялғанының өзіне кәдімгідей қуанып тұр да. Бұл шынымен де өзінің осы үйдегі статусы келін екенін, жаңағыдай өте білдіретін символын өте кәдімгідей киелі етіп ұстап тұр әлі күнге дейін деген секілді. Мысалы Айнаның солай орамалы басында міндетті түрде болу керек деген сияқты нәрселердің барлығын менің ойымша Нұрке оның бойына әдемілеп сіңірді. Себебі мысалы қазіргі таңда біздің орталарымызда да бар ғой, ол келін болса да ол жаңағыдай орамалын тақпайды, белгілі бір деңгейде сәлемін салмайды деген сияқты бізде осындай ситуация өте тамаша. Ал бұл жағынан Нұрке бұлай дәстүр сабақтастығын өте жақсы алып келді. Айнаның келін ретінде қалыптасуына өте жақсы ықпал еткен Нұрке кемпір, иә сонда. Ал енді мына жерде тағы да бір басты кейіпкер бар негізі. Басты кейіпкерлер деуге болады. Қауіпті будан дейді. Жалпы кітаптың атында да бар ғой, атау кере және қауіпті будан деп тұрады. Қауіпті будан деп кімдер олар? Қауіпті будан деген. Неге автор, Оралхан Бөкей атамыз осы қауіпті буданға қатты бір акцент жасады? Қауіпті будан деген кезінде бір ғалым Америкадан алып келіп, сол будандастырған екен да Европалық араларды. Содан ол өте бір агрессивті, ашушаң, ашулы, бәрі бірге жүретін, бірге барынша ықпал етіп соны жойып жіберетін араларды қалыптастырып шығарған екен. Оны журналдан оқып алған ерік өзіне алып келуді қалап, ақыры Прохор арқылы алдырып алады ғой сол будандастырылған араларды. Ал сол буданды тек ерік өзі ғана кәдімгідей омартасын қарайтын, баптайтын, соларды өзі ашатын, айнаға тиіскізбейтін, сондай бір ерекше қарады да оған. Екеуінің ерік пен будандасқан аралардың арасында бір ерікте сойта кіммен таған екеуі ішіп неғып болады, салғасып қалған кезде айтады ғой, сен гибрид арасың деп айтады ғой. Ерікте сондай ғой, мысалы гибрид аралар қарапайым жаңағы жергілікті араларға қарағанда көбірек жұмыс істейді да. Сосын олар жергілікті аралар күн батқан кезде ұйықтаса, аналар түнімен жұмыс істей береді да, мазаны алып. Сосын күз жақындаған кезде де жаңағы жергілікті аралар шамалы бәсеңдей бастаса, аналар зыр-зыр не жоқ. Қазіргі капиталистік қоғамдағы адамдар сияқты күн өтіп жұмыс істеп көбірек жаңағы пайда табу. Сен сияқты ма түнімен компьютердің алдында отыратын? Осы жерде ана ситуация маған қатты әсер етті. Сол шетелден алып келген қауіпті будан арамен Алтайдағы аралардың, аналық аралардың өзара будандасуынан туатын жалпы болашақ аралардың жағдайы, мысалы кәдімгідей сені ойландырады. Тіпті сол жерде өзінің бір философиялық ойымен автор келтіреді ғой. Тіпті анау сол алтайлық аналық аралармен будандасқан қауіпті буданның балалары тура біздің шетелге ұмтылғыш кейбір қазақтың балалары сияқты деген секілді. Себебі не үшін олай қауіпті будан деп айтыпты? Себебі ол жерде өзіне ғана тән бір генетикалық тұрғыдан болсын бір ұлттық коды жоқ.
жоқ, өзіне ғана тән бір идентификациясы жоқ. Яғни ол әртүрлі жанасулардан солай қауымдасқан туған. Яғни олардың да шетелге белгілі бір деңгейде ұмтылу, өзіне ғана тән бір ұлттық оянатын бір сезімдері жоқ деп айтуға болады. Ұлтқа жанашырлығы жоқ, бір киелі мекенге, өзінің туған жеріне деген бір сезім жоқ. Тек шетел көргіш, шетел аралағыш деп айтады ғой осы жерде. Ол да бар. Енді қауіпті будан туралы жалпы көп айтылады негізі, шынымен. Бұл жерде автордың осы аралас неке туралы айтқысы келгеніміз байқаймыз негізі. Жалпы себебі еріктің өзі де ол аралас некеден туған адам ғой. Мүмкін, білмеймін, аралас некеден туғандықтан ба екен осындай бір жағдай, қатыгез бір жағдай. Қатыгез болу емес, мүмкін қазақ дегенде бір жүрегі соқпайды да. Андай немқұрайлылық па? Немқұрайлылық бар. Ұлтына немқұрайлылық бар да мысалы. Немқұрайлылық. Ана өзіңнен тумай ұл болмас деген сөздің парқын енді түсінген сияқтымын. Сөздің атасын ар жағында түп төркін. Сонда өзіңнен тумай ұл болмас деген. Өзіңнің жатырыңнан тумай ол ұл болмас, өзіңнің қамыңды жемес деп айтқысы кеп тұр ғой сонда, Өз қаныңнан тумай. Өзіңнің қаныңнан тумай, өзіңнің әйелің қазақ болған дұрыс деген сияқтыны алып кеп тұр ғой осы жерде. Ықтималды ол жоғары. Деген жігіттерге, бойдағы жігіттерге қарап акцент қойып. Кітаптағы мына бір ой маған қатты ұнады. Бұл жалпы шал мен тағанның арасындағы диалогтан туады. Шал белгілі бір деңгейде өзінің ауылынан алшақтап кетіп, яғни социумнан алшақтап кетіп, таудың басында жетімханадан балалар үйінен асырап алған ұлы мен қызымен ғана өмір сүреді. Осы жерде таған мынандай бір әдемі ойды айтады: жамандықтан құтылудың жолы сол жамандықтың батпағын кешіп жүріп күресу емес пе дейді. Яғни бұл жерде бізге де біраз ой салады. Жалпы бұл жерде мысалы шалдың позициясы қалай болды? Ол социумнан алшақтап, мен мына ұл мен қызды өте пәк, таза, саясаттың құлы болмайды деген секілді көзқарастарымен, яғни оларды мен өте еркін етіп тәрбиелеймін дейді. Ал бұл жерде таған сол кезде ойланып қалады: біз сол жамандықпен күресіп жүріп те жақсылықтың жаршысы болмаймыз ба деген секілді ойды айтады. Осы бойынша қалай ойлайсыздар? Бір мен де бір осы сұрақ мазалады ше. Сол аңшы шалдың жасағаны дұрыс па? Енді дұрыс, негізі оны да түсінуге болады. Себебі ол да жаңағыдай балаларына бір жақсылық ойлайды ғой. Осы бір қоғамның қатыгездігін көрмей өссе екен деп. Бірақ екінші жағынан ертең олар өсіп бойжеткеннен кейін бәрі қоғаммен араласуға тура келеді. Бұл жерде қалай болады? Шалдікі негізі қауіпті қамқорлық сияқты. Қауіпті қамқорлық бір жағынан балаларға деген қатыгездік сияқты. Себебі ол балалар үшін не үшін шешім шығарады алдын ала? Балалардың өмірінде жұлып алып келеді қоғамнан, ортасынан. Шешім шығарады дегенде бұл әкелік қамқорлық қой. Мысалы сен де мысалы бала кезінде жоқ, ол социумнан алшақтатуға қаншалықты құқығы бар оның? Адамның ең басты мінезіндегі болмысында ол социум емес па? Қоғамдық коммуникация. Ол социум арқылы адам өседі ғой, өзінің кемшіліктерін социум арқылы көре бастайды. Екеуін бір-біріне үйлендірем деп, ол жағы тіпті бір сұрақтар тудырады негізі. Абсурдтық ойлары бар мысалы. Бірақ бір жағынан маған мынадай ой келді, соны оқып отырған кезде. Бөкен мінез халық дейді ғой, қазақ халқын. Бөкен мінез деген жалпы бөкендер енесі өліп қалған жағдайда екінші бір бөкен ол өзінің лақты емсіп кете береді екен. Бүтін лақты емсіп кете береді, еш жатсынбайды. Ал ол басқа тіршілік иелерінде жоқ, жан-жануарларда жоқ. Қазақ халқы сол бөкен мінез, жетімін жылатпаған, жесірін қаңғыртпаған деп айтады ғой. Сол кездегі өзі ұрпақсыз қалды ғой. Сол екі жетімді жылатпай, өзім бауырыма басып, қамқорлық танытып барынша соларды жетімсіретпей өсірейін деген бір қазақтың бөкен мінез деген мінезін көрдім осы жерде. Солай түсіндім мен. Бір жағынан бәлкім шал өз-өзінен де қорықты. Өз-өзінен қорықты дегенде қалай? Өз-өзіне деген сенімсіздік бар. Мысалы, ол қоғамның ортасында да сол үйдің отағасы ретінде балаларды
балалардың негізгі әдебі тәртібі бойынша да негізгі ол акцентті жасау бойынша да оған бағыт бағдар беруші де негізі шал ол қоғамның ортасында отырып та солай тәрбие беруге болатын еді. Бірақ ол өзінің ерік жігерінен бұрын өзінің қажыр қайраты білімнен бұрын қоғамның күші артық болып кете ма деп қауіптенген сияқты. Сол себепте ол тыныш қана таудың басында өзім тәрбиелеймін деген секілді. Солай кетіп қалған сияқты. Иә, ол да бар. Жалпы тағанның ой толғауларына тағы бір оралайық. Мына жерде бір күшті айтатын бар табиғат туралы. Сен тағаннан шалмай отырсың. Табиғат жаратқан Тағантанушы. негізі шынымен тағанға жалпы бір Аз болатын сияқты. бір сағат арнау ғой тағанның Иә. тек сол ойларына. Жалпы автордың да басты идеясы сол сияқты. Өзінің жалпы өмірде түйген бір ақиқат, көзі жеткен ақиқаттарын тағанның образы арқылы, тағанның кейіпкері арқылы жеткізеді бізге. Негізі бізді қазақтың да бейнесін осы таған арқылы алып келген сияқты. Біз шынымен де атылды қазақ халқы, иә, көбіне атты, асты, одан кейін соғысқа аттандырды, ашаршылық көрді, сөйтті де одан келгеннен кейін бүкіл мынау тарихын ұмыттыруға, тіпті домбыра ішінде де бар ғой, домбыра тартып жүргенде Сібірге айдап жіберіпті деген нәрсе бар. Сондай бүкіл ұлттық болмысымызды ұмыттыруға тырысты Совет үкіметі. Содан кейін келе таған сияқты мықты ғалымдар ішіп кетті. Яғни кәдімгідей 80-90 жылдарда бір ішу заманы болды ғой. Норма қалыпты болып кетті ғой. Ер үй бар ма? Ер үйі бар үйде міндетті түрде ол ерлер ішет жиналып алып. Иә. Шынымен тағанның кейіпкері арқылы біз шынымен мына сол уақыттағы әділетсіздікпен күрескен, бірақ өкінішке орай жеңіліс тапқан адамдарды көреміз. Қазақ қоғамын. Біздің де көптеген тарихымыздағы жалпы керемет тұлғалар бар. Сол жүйенің сол уақытта құрбаны болған. Таған да бір солардың образын бейнелейді меніңше. Міне тағанның бір мынандай керемет ойы бар. Табиғат жаратқан алқам-салқам болмайды. Ол әмісе әдемі, әмісе сүймейді. Әрі шыншыл, әрі ақылды. Сондықтан да адамдар секілді қателеспейді. Табиғат мәңгілік тірі. Өтірік айтпауды, алдап арбамауды табиғаттан үйрену керек. Өйткені оның табиғаттың жүрегі таза. Табиғат бізді алдаған емес, тек өзімізді өзіміз ғана қан қақсатамыз, қан жоса қыламыз. Табиғат қате жібермейді. Егер ақымақты дүниеге келтірсе, онда сол ақымақтың да бір нәрсеге қажет болғаны. Табиғатта адамнан басқа артық нәрсе жоқ. Тек біз ғана жаратушының гармониялық берік байланыстағы тізбегіне кіре алмаймыз дейді. Шынымен, бұнымен ол не айтқысы келіп тұр? Адамның жаңағыдай біз басында айтып кеткендей, табиғатпен гармониясы үзілген уақытта оның өмірі тасталған болады шынымен. Бірақ оған қарамастан мына тарихта көптеген тұлғалар бар. Жақсы адамдар да бар, бірақ зұлымдар да көп кездеседі, мысалы. Олардың да табиғаттағы ерекше бір орны бар негізі. Мына гармония енді бәріміз жақсы болып кетсек, ол бір жәннат болып кетеді. Сондықтан да жаман адамдар да осы бір балансты ұстап тұрады. Зұлымдардың да қызметі бар ғой. Осы соңында тағанның айтатын ойы бар ғой, негізі ұлтты сүю деген ол тек қана ұлттың бір мақтаныштарын ғана кеудеңді көтеріп айту емес қой дейді. Мысалы, қазақ даласы тек Абайды, Шәкәрімді, Мұхтарды ғана туған жоқ қой дейді. Қазақ даласы ол ұры қарыны да, аңшыны да туды, ол жаңағыдай қаскөйді де туды деген секілді. Осының бәрін қазақ басынан кетеді. Ол яғни біз ұлтты сүю деген ол жақсысымен қосып жаманын да қоса сүю ой деп айтады ғой. Бұл жерде соны қоса кетуге болады, мен ойымша. Тағанның ойын тағанмен жалғауға болады. Жалпы ұлт дегенде барлық ұлтты бәрін жақсысымен жаманымен сүю және соған қызмет ету деп кетсек қалай? Иә. Сонымен қатар мына жерде табиғат дегенде негізі табиғат деген сөздің өзін символикамен беріп тұрған сияқты автор. Себебі табиғатқа өте үлкен күшті салып, акцентті салып, әрі ол әрқашанда тірі. Табиғаттың жаратылысы деген кезде менің ойымша белгілі бір деңгейде ол Құдайдың образымен де астастырып тұрған сияқты көрінді маған. Табиғатқа апарып емдеудің өзі де, мысалы тағанды неге қаладан далаға сүйреп апарып сол жақтан емдеп шығарды? Қанша дегенмен енді ол тарихшы ғой. Бір жағынан тағанның образын негізі тарихшы ретінде беруде өте асқан бір ұтқырлық сияқты. Себебі қауіпті будан деп
беріпті тақырыпты, әрі ол жердегі басты кейіпкерді тарихшы деп беріпті. Сонымен қатар біздің басымыздан өткен қаншама аумалы төкпелі заманның барлығын бір адамның философиялық ойлары арқылы, өмірі арқылы өте жеңіл сипаттапты. Әдемі, әдемі. Иә, біздің мысалы есімізге осы нәрсені түсіріпті. Негізі ана Нұрке кемпірдің осы қауіпті будан туралы айтатыны бар ғой, сырттан келіп осыған мал болмас деген сияқты. Сырттан келгеннің аты бәрібір ол сырттан келген осыған жұқпайды. Ол саған бүгін балын берсе, ертең уын береді дейді ғой. Бүгін саған балын беріп отырса, ертең уын береді дейді ғой. Иә. Керемет айтылған. Негізі мына жаңағы тарих туралы айтылғаны бедейді. Бүгін туралы өтірік айтсаң да, өткен туралы өтірік айтуға болмайды. Өйткені бүгіннің түзетушісі бар, өткен жылдардікі жоқ дейді. Ендеше достар, тарихтың қандай ащы болса да, бірде-бір кезеңін оқиғасын жасырып қалмай, жарыса айтқанда ғана, жіберген ағаттықтарымызды батылдықпен мойындағанда ғана, сол шақтарда бастан кешкен ауыр да, азапты, халықты қан қақсатқан қателіктерді жібермей, ұрпағымызды ұлы мақсат жолында тәрбиелей аламыз дейді. Тарихшылар сендерге үндеу. Ал бұл індет, бұл кесел негізі көптеген елдерде бар, биліктегілер жағдай тарихты өзгерткісі келеді. Иә. Өзіне бұрып алғысы келеді. Қазақтың тарихында да көптеген бір ашылмай қалған, әлі де зерттелмеген, шындықтың беті ашылмаған бір тұстары өте көп, Иә. Бұйыртса енді болашақта ашылады деп үміттенеміз, ондай. Тарихшылар сендерге жауапкершілік артып жатырмыз. Бүкіл біздің тарихымызды дұрыстап зерттеуге, ақиқатын айтуға, әділдік сипатын барынша зерттеп, зерделеп бізге ұсынуға тиіс. Бәлкім бізге де міндет. Сіз енді барынша ізденіп жүреміз ғой, барынша бала тәрбиелеп отырғаннан кейін әрине ақиқатты айтуға, бұрмалауға тырысуға барынша еңбек етеміз. Бұрмаламауға. Уже бұрмаламауға. Камераның алдында отырып бұрмалап отырмын ба? Иә. Сосын тағанның тағы бір жағдай ойлау қасиетінің арқасында мына аурудан емделгеннен кейін оның бір ақылы түзеледі ғой, дұрыс бағытқа кеткеннен кейін бір тағы да бір күшті ой түйіндейді. Жалпы енді мына адамның өміріндегі басты мақсат, басты сұрақ, жалпы адам не үшін өмір сүреді? Сол сұрақты ол өзіне қояды ғой, сонда не үшін өмір сүру керек деп. Бәлкім ұрпақ үшін, ұлт үшін. Бірақ сол ұлтқа мен секілді алқаш, жоқ болмаса ерік секілді топасты тоғышар ұрпақ керек пе дейді. Неге біз осы ұрпақтың рухы мықты, дені сау, дауласкер де күрескер, ана тілін ғашығынан да артық ардақтайтын асыл тектілігі үшін, ізгілікті әрекетті үшін тәрбиелемейміз? Азап шегіп, жарымжанда жарымес, дел құлда дүбәрі ұлтқа айналып, азып тозып азғынды жолға түскен елдің іріп шіруін көргенше, сол ұлттың құрып кеткені ләзім ау дейді. Шынымен, жалпы егер ұлт өзінің бар екенін көрсетпесе, өзінің бір ерекшелігін, ұлттық идентификациясын мына бір әлемге паш етпесе, онда ол ұлттың керегі не деген сияқты сұрақтар қойылады. Маған қазір мынандай бір ой келді. Негізі біз қауіпті будан деп жатырмыз ғой. Менің ойымша, қауіпті будан бұл бір жағынан сырттан келмейді, бұл өзіміздің де ішімізден шығады. Ол біздің ішімізден қалай шығады? Мысалы, мен егер өзіме жауапкершілікті алып, егер де өзімнің балаларымды қазақы тәрбиеде тәрбиелемесем, яғни оның белгілі бір деңгейде жауапкершілігін өзіме арқалай алмасам, ол да ұлтқа қауіпті будан болмасына кім кепіл? Яғни қауіпті будан болу үшін міндетті түрде аралас неке емес дейсің. Иә, ол тек қана аралас некеден тұрмайды. Ол тіпті қазақ пен қазақ үйленсе де, мысалы, қазір көзіміз көріп жатыр, қаншама достарымыз бар, тамыр таныстарымыз бар. Қазақ пен қазақ отбасы құрса да, балалары да үй ішінде әке-шешесі қазақ болады, орысша сөйлейді, немесе қазақ тілін белгілі бір деңгейде, әлі де тағылық деңгейдегі тіл деп есептейтіндер бар. Бұл да мысалы біздің ұлт үшін қауіпті будан. Мысалы, ал енді мына жерде мынандай бір заңдылықты көреміз. Біздің кейіпкерлеріміз, басты кейіпкерлеріміз жалпы кітаптың басында қандай болды? Кітаптың басында кейіпкерлердің жаңағы бойында қандай қасиеттері басым болды? Сол қасиеттері соңына таман ол кейіпкерді жағдай оның бір аударып түскендей, кульминациясына жеткізді да, дамуының шарықтау шегіне жеткізді. Мысалы, Таған өзін жалпы бір жүрегінде жасырынған мейір махаббаттың арқасында ол бір адами қасиетке енді. Ал керісінше ерік, өкінішке орай,
оның бойында тәкаппарлығы бір менмендігі мол болғандықтан ол өзімшілдігі алып жықты оны. иә алып жықты. Түбінде ол жаңағыдай енді еріктің шынымен жалпы мына автордың тағы да бір жалпы символдық несі ғой, бұл прием ғой, әдісі. Ерік қалай өлді жалпы соңында ол бүкіл жаңағы шығарма бойы ол бір мақсат болды, бір айтсам ерікті мына өмір сүруге итермелеген, шабыттандырған бір фактор болды. Ол қол жетпес қызыл орамалды қыз ғашығы. Соңында еріктің жалпы өлуіне, ажал құшуына себеп болған да сол қызыл орамалды қыз ғой. Бұл жерде енді осы бір символикалық образды айшықтап кетейікші. Сәлем, сен қалай ойлайсың? Жалпы менің ойымда былай болды да. Ерік бұл жерде келесі күнге деген мотивация, келесі күні оянуға деген бір жаңағы жігер беріп тұрған сол қызды көру болды да. Ертең ерте тұрады, жаттығуын жасайды, жөніп алады да, сол қызға қарай тартады да. Маған бір қызық нәрсе, бұл қыз сол символ сияқты болды да маған. Ол жаңағы кімнің? Еріктің ашкөздігі, нәпс құмарлығы. Не үшін қызыл орамал енді? Көрсе қазарлық деп айтады ғой. Сол нәпс деп айтамын да. Бірақ ол соған жетуге жаңағы ортадағы не болды? Көл. Жаңағы өзен, кедергі болды да. Сосын ол ойлады, анаған жеткісі келді да, ара болып жетсем екен, ара болып ұшсам екен деді да, бірақ соңында ол сона болып кетті да. Ол араға айналуға ол несі жетпеді, дәрежесі жетпеді. Ара болуға лайықты емес. Жалғыз еңбегімен ара бола алмаймын екен ол. Ол сона болып барды. Сона деген не? Ол адамның қанын ішіп не қылатын ғой жаңағыдай. Мал шағатын. Сона көрсек те. Иә. Ол барды, жабысты, қамшымен бұрды да өлтіріп тастады. Соңында менің ойымша ол нәпс құмарлығы өзінің басын өзі жұтты деп мен солай өзім тәпсірледім. Ана бір испандықтар несі, коррида деген бар ғой, бұқалар қызыл жалаумен бүйтіп жаңағыдай соған жүгірген. Сол сияқты қызыл орамалды жаңағы. Сол нәпсінің артынан ақыр соңында өзінің басын өзі жұтты. Тіпті бұл жердегі қауіпті буданның өзі де ерік. Оның анасының болған түк қатысы жоқ, әкесінің болған қатысы жоқ. Қауіпті будан ерік деп айтуымызға болады. Тіпті Нұркенің өзі де бұлардың бір балалары жоқ қой деген кезде ойлайды. Бірақ бұған қандай бала тап келерін кім білсін деген сияқты айтады ғой. Яғни еріктің осындай пиғылы, оның осы жасаған позицияларының барлығы да оны қауіпті будан болуға алып келді. Тіпті соңында оның қаншама жылғы жасаған еңбегінің ақылары, яғни байлығы, сонша қора малы, арасы барлығы да табиғаттың ішінде суға шайып кететін болып қалды. Яғни қауіпті буданды табиғаттың өзі осылай тазалап отыр. Керемет. Ал енді Нұрке кемпірдің жалпы кейіпкердің жалпы соңғы өкінішті өте. Қорқынышты, былайша айтқанда. Өмір бойы мысалы ол бір мұсылман болып шынымен дініне адал болды. Бірақ енді қалай түсіндіруге болады? Өмірінің соңында жалпы шоқынып байырғы өзінің жалпы ата-анасынан келген дініне қайтып оралған. Қалай түсіндіреміз? Мен шынымен оны қабылдай алмадым. Мен де сол қабылдағым келмеді. Қалай бұл әділетсіз деп. Сонымен қойдым. Психологияда бар ғой, 7 жасқа дейін бала өзіне бүкіл мына өн бойына жиятын нәрсесін бәрін жиып алады екен. Көрген білген ата-анасынан бәрін. Сол жиған нәрсесі ол өмірлік. Өмірінде ол сол нәрсе бәрібір жол көрсетуші болып отырады. Ал ол жерге түскен кезінде, келін болып түскен кезінде кәдімгідей едәуір жасқа келген, бой жеткен қыз ретінде келін болып аттады ол босағаны. Қазаққа қанша 25 жыл бойы намаз оқыса да, 5 уақыт намазын тастамаса да, анау кішкентай кезінде еккен дәні өмірінің соңында, ең соңында бәрібір оған айналып келді қайтадан. Жалпы мен бұл жерден бір трагедия жасауға қарсымын. Неге? Себебі ол мұсылман болып қайтыс болса да, христиан дінінің өкілі болып қайтыс болса да, ол біздің жалпы адамзатқа қастандық жасамады біріншіден. Содан кейін адамзатқа ортақ біздің мейірім, махаббат сияқты ортақ біздің құндылықтарымыз бар ғой. Осы құндылықтардың ешқайсысына да ол қатыгездік жасамады деп айтуымызға болады. Оның барлығын адалынан ұстанды деп айтуымызға болады. Екінші жағынан жалпы автордың өзі де келтіреді. Маған сол жер әсер етті. Мысалы Нұрке кемпірді қайтыс болғанда ұлы мен таған
екеуі жерлейді, екеуі көрін қазады, және де оның жоқтаушысы болып айна жоқтау айтады, сол кезде тағанның өзі қызға тіпті мынандай жоқтау айтқан айнаның енесі қандай бақытты деп. Яғни біріншіден оның біздің дәстүр бойынша жоқтауы айтылды. Ал екіншіден сол жерде автор былай келтіреді, ол негізінен мұсылмандық түрде де жерленбеді, христиандық түрде де жерленбеді, ол құдайдың адамы болып қана көмілді дейді ғой. Яғни бұл жерде оны көруге болады, ол адамзаттық белгілі бір деңгейдегі принциптерге адал болды, дәл солай ол қайтыс болды. Яғни ол христиан дінінің де адамы болып қайтпады, кімнің де мұсылман болып та қайтпады белгілі бір деңгейде. Бастысы бұл жерде біз енді біз үшін қажеттісі, оқырман үшін байқайтынымыз, ол ешқандай да бір қасиетсіздік қылықтарды бізге көрсетпеді, оғаш қылықтарды. Осылай деп ойлаймын. Жалпы ол бір логикаға сай аяқталды дейсіздер. Ол қоғам үшін мұсылман болып та христиан болып та жан тапсырмауы мүмкін, бірақ құдайдың алдына барған кезде ол құдай мен екеуінің арасында өзінің жұмыстары. Енді бұл кітаптағы жалғыз ғана хэппи энд дейміз бе, ол тағам мен айнаның қосылғаны бір-бірін тауып. Негізі олар студент кезінде қосылған еді ғой, кейіннен бір-бірін жоғалтып алды ғой. Жоқ, қосылған дегенде жоқ, ол тек ұнатып қалды. Таған лекция оқығанда ол жағы студент ретінде отырған дейді. Бір сырттан кім? Жоқ, ол жерде отырған болуы мүмкін деп айтты ғой, әлде отырған деп. Бір жерден көрдім деді ғой. Көрген сияқтымын деп айтты. Ол отыруы мүмкін деді. Ал айна өзінің историясын айтқан кезде кезінде бір аспирант жігітпен кездескенін айтады. Бірақ ол екен айтқан жоқ қой нақты. Қасынан өтіп кететін, кездестіретін екеуі. Сосын түсінде жиі көретін. Сосын түсінде жиі көргенде айна айтатын, келші дегендей, бір келе жатқандай, бір шақырып тұрғандай, сондай бір алып келеді өзі автор. Соны мен айтам, сол негізі түсі өңіне айналды, расымен де анау құмартқан дүниесі өзінің ішіндегі ышық махаббаты бәрібір келді деп. Ал енді осы шығармадан қандай қорытынды жасаймыз? Мен бір нәрсе ғана айтып кетсейінші, жалпы мен сол Оралхан Бөкейді осы шығармасынан кейін экзистенциялық жазушы деп өзім ойынша субъектив түрде есептедім. Өйткені осыны оқыған кезде бағана айтып кеттім басында. Сол бөгдедегі, еріктен бөгдедегі нені көрдім. Сосын сол 20 ғасырдағы сол Европадағы сондай қуыс кеуделік несі бар ғой, симптом бар ғой. Сол туралы да айтып кеткен. Мен солай түсіндім. Экзистенциялық жазушы шығарма деп мен солай шештім қысқасы. Қорытынды сондай менде. Менің ойым мына елдік сана, мендік сана деген болады ғой. Сондағы елдік сананы айқындап, айшықтап, тіпті бұған табиғатты да байланыстырып, араны да алып келіп, параллель алып келіп, нағыз қоғамның мүддесіне жұмыс істейтін адам қажет біздің қоғамға деген жазушының ойын түсінгендей болдым. Керемет. Және мен келісемін сіздермен, өте бір керемет қорытынды жасадыңыздар. Шынымен ойлаймын, бұл шығарма енді араларға басты акцент жасалғаннан кейін біз осы аралардың қоғамдық құрылысына бізге бір аралардың қоғамдық құрылысы бізге бір үлгі ретінде келтіріледі. Біз сол сияқты ұлттық мүддеге жұмыс істеу керекпіз. Елдік сананы оятуымыз керек. Ерік сияқты тек өз қарабасының қамын ойлаған емес, ұлт мүддесін, қоғам мүддесін ойлау керек деп ойлаймын, шынымен. Сол кезде ғана біз бір жақсы қоғам құрастырып, дамыған елдердің қатарына қосыламыз деп ойлаймын. Күшті, керемет, бірлікте. Құрметті көрермендер, осымен біздің талқымыз аяқталды. Бүгінгі біздің түсірілімнің демеушісі Алқа әдеби мәдени клубына көп рахметімізді айтамыз, алғысымызды білдіреміз. Және біз өзіміздің Астары подкаст жобасына демеуші іздейміз. Көп рахмет. Демеуші көрсеңіздер, бізге қарай жіберіңіздер.